жарнаманың уақытында мен көлігімді қыздырып тұршы. Әйтпесе күн аяз, үйге қайта алмай қалып жүрем. Мына студиядан шықсаң болды, баса қоясың ғой. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермен, бүгін біз көлік тізгіндегі әйелдер туралы тақырып қозғаймыз. Мен студияға жеткенше сіз аңдатпасын көріп алыңыздар. Now when I was a little boy. Жол беріңіз, рөлде автоарулар. Жомартай, мен бүгіннен бастап машина жүргізуді үйренем деп шештім. Мамандығы музыкант, жүргізгені КамАЗ. Бұл кім болды екен? Нәзігі бой, нәзік өмірдің. Танымал әнші Зарина Омарованың жол апатына түскені рас па? Жол жақсы құтқарып қалды мен, өйткені барлық жерден алып шықты. 70 талқымдаған такси сәжейдің өмірі қандай? Жеті машина айыр бастадым, қазіргі көлігім 8-ші. Ол қала тұрғындарының қамы үшін тек 2 сағат қана ұйықтайды. Қатқан қатын болып әлеуметтік желі арқылы көлікке ие болған кім? Күйеуімен ажырасып кетуге дейін барған, қолымнан ұрды, боқтады, курица деді. Актриса Анара Батырханның жолдағы қызықтары. Көлік жүргізетін арулар қандай болады? Білгіңіз келсе, ниетті өткізіп алмаңыз. Армысыздар, эфирде ниет сіздерге бірге, мен Гүлназ Әлімгерей. КамАЗ, автобус, такси қызметі, сосын әйелдер. Бұлардың бір-біріне қандай қатысы бар деп ойлайсыз? Иә, біз, сіз өмір сүретін бүгінгі қоғамда транспорттың түр-түрін меңгерген нәзік жандылар аз емес. Олар не себепті осы жолды таңдады? Жалпы көлік тізгінін ұстаған әйелдер қандай болады? Бүгін біздің студиямызға шығатын қонақтарымыз осы жайында өз ойларымен бөлісетін болады. Бүгінгі тақырып «Абайлаңыз, рөлде әйел» деп аталады. Эфир барысында үздік пікіріне сұрақ қойған көрерменімізге сыйлығымыз бар. Экран алдына жақсылап жайғасып, бағдарламаны соңына дейін көріңіз. Иә, оның мамандығы музыкант, бірақ ол бүгінде КамАЗ жүргізеді. Біздің алғашқы кейіпкері бұл саланы не үшін таңдады? Оның бүгінгі өмірі қандай? Осы сұрақтардың жауабын алу үшін Гауһар ханымның өзінен сұрайық қонағымыз. Ортада отыр. Қош келдіңіз, Гауһар ханым. Сізге қарасам, КамАЗ жүргізет деп айту өте қиын. Барды киіп, әй-әй көйлек, әдемі туфли. Керемет дайындығыңыз. Рахмет. Күнде жұмысқа осылай бармайсыз ғой? Негізі мен қай жерде болса да, қашан болса да әдемі болып жүргенді қалаймын. Дұрыс. Мен КамАЗды сіздер мысалы сахнаға шыққанда өздеріңіздің жұмыстарыңыз ретінде шықсаңыздар, менде өмірде менің КамАЗымды, өзімнің жұмысым, өзімнің сахнам деп солай әдемі болып жүруге тырысамын. Жақсы. Алдымен сіз туралы сюжет көріп алайық. Бақыт көруші қара көзіңнен кеттің ұмытып, мүлдем ұмытып. Шойбекова Гауһар жұмыс таппай қиналып кеткен соң 37 жасында көлік жүргізуді үйренеді. Ең алғаш «Газель» автокөлігі арқылы жүк тасып жұмысқа тұрады. Жол дегенің демалыс. Жол жүргенде рахаттанып қаласың, ары-бері. Білмеймін, маған өзіме үлкен машинада жүрген ұнайды. Одан кейін КамАЗға ауысады. Гауһардың биік көлік арқылы нан тауып жүргеніне 16 жылдан асқан. Атқан тірлігіңді сүйбізсең барлығында да табыс болады деп ойлаймын. Бақшадан біреуге аспаннан береді ғой, бізге осы рөлден беріп жатыр нанды. Гауһар ханым, көңілді жүресіз, әндетіп отырасыз тізгінде. Негізі мамандығыңыз музыкант екен.
Иә, 95-ші жылы Қыздар институтының музыка факультетін бітірдім мұғалімі. Мамандық бойынша жұмыс істедіңіз бе? Жоқ, істемедім. Неге КамАЗ, неге жүк көліктерінен бастадыңыз? Енді 90-шы жылдардың аяғында тоқырау заманы ғой. Содан кейін анда бардық, мында бардық, жұмыста көп жерге стажбен, екінші айлық аз, үшінші енді базар кішкене жақындау болды, базарға шықтым. Болмай бара жатқан екен, базарда қолдан келгеннің бәрін саттық, асқабақтан басталды. Асқабақтан сүйе бастадым базарда 98-ден бастап. 98-лерде сол кезде королева тыквы болдым. Ал керек болса. Асқабақ ханшайымы болдым сол кезде. Ол атты кім қойып жүрген сізге? Сондағы мен күнделікті күніне әкелем асқабақты, бір күніне бір 10 тонна сататын сол кезде. Мені айғайлап ана жақтан былай-былай шақырсаң өзі келе береді. Менің жаңағы елдермен қарым қатынасым сол жердегі мүмкін әдемілігім шығар десем ба? Мүмкін. Ал көлік тізгініне ауысуыңызға не себеп енді? Содан кейін былай жүрдім, күнде машина жалдайсың. Күнде-күнде машина жалдап басқа біреуге бергенше, одан да өзім көрейін дедім. Сөйтіп бір жігіттер сәл берешеге барет. Менде газель бар, сізге осындай керек қой деді. Жарайды дедім. Қолда базардан қолын ақшасын бердім. Қарама айдап кеткенмін ғой. Сөйтсем тормозы жоқ екен оның. Сөйтіп үйге айдап барғам газельді. Тормозсыз. Мен сізді көрсетіп жатыр біздің режиссерымыз. Мынау КамАЗыңыз ғой, иә? Иә. Мерседес қазір, Мерседестер жүрмін ғой. Рөлі қандай үлкен. Газельдікі енді кішірек қой. Жоқ, екеуі бірдей ғой. Қайсысы сізге оңайырақ? Маған бәрі оңай. Қайсысы жақын? Бәрі өзімдікі, бәрі оңай. Өйткені әркім мамандық таңдамайды дейді, мен машинаны таңдамаймын. Ал негізі категориясы бар ғой бұның, оқыған кезде. Жеңіл көлікті тізгіндейтін адам, мысалға, егер бұның оқуын оқымаса, ауыр көлікті грузовой жеке СД деген әрқайсының жеке категориясы бар. Үлкен машинаға мен нем бар, жүргізгілік нем бар. Оны алу сізге қиын болды ма категорияны? Жоқ, қиын болған жоқ. Енді әркімнің таланты әр жаққа қарай ыңғайласады дейді ғой. Мүмкін менің мына қыздар сияқты, әдемі жұлдыздар сияқты сахнада әнші болып жүрмегенім осы. Кезінде бала кезде ақбозатты тізгіндеп көкпарға шығатынбыз бала кезде. Көкпар тартатын, қызығуға қатысатынмын. Талай жігіттер сабағанымыз бар. Көкпарда қызығуда. Тізгіндеп аттың құлағында ойнағаннан кейін маған үлкен машинадан тізгіндеу қиындыққа соққан. Қай жақтың жігіттерін сабап жүрсіз? Жамбыл облысы Мойынқұм ауданы. Сізді көріп естеріне түсіп отырған шығарсыз жігіттердің. Жақсы, бізге қоңырау шалған көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Сұрағыңыз бар ма? Пікір білдіресіз бе? Сөйлей беріңіз. Сәлеметсіздер ма? Бұл Жамбыл облысы Мойынқұм ауданы Құмезек ауылынан Қауқардың жерлесі, әрі әктесі Омарова Бибазар. О, Бибазарда де сәлем. Сәлем жаным, қалайсыз? Сені көріп балашаға бауырларың бәрі мәз болып жатырмыз. Биіктіңнен көріне бер жаным. Бұл кішкентай кезінен өзі алғыр еді бұл сіңілім. Ақыр бір жерді кесіп шығатынын білгенбіз өзіміз. Өзіме тартқам жандарым. Жамбылдың жігіттерін сабадым дейді ғой қызыңыз. Ау. Жамбылдың жігіттерін сабадым дейді ғой. Сабады. Өзімде сабағам жаным. Талайларын бір жерде де. Таяқ жеген ғой. Жақсы жаным, денің сау болсын. Өйтіп әр уақытта сені биіктен көре берейік. КамАЗдан да жоғарылап айдай бер, ауылға келе бер. Ауылды мақтап өсіп жылдан-жылдан тұрады өз ауылымызға. Ертең бір жылы барамын ауылға. Рахмет апа, хабарласқаныңызға. Рахмет. Ой, рахмет, сіздердің мынандай бағдарлама жасап, елге насихат жүргізгендеріңізге. Әр уақытта сіздердің бағдарламаларыңыз еш уақытта жабылмай осылай биіктен көріне берсін. Ниеттеріңіз қабыл болсын. Рахмет. Айтып қойып бедіңіз, ниетке барамын деп. Жоқ, бұл кісіні мен қаншама жыл көрмегеніме. 3-4 жыл болды бұл кісіні көрмегеніме. Енді таңғалып отырмын өзімде. Рахмет, Бибазар тәте. Әпке,
Біз жақтап келейік. Негізі анаңыз музыкант екен, е? Жоқ, анам емес, әкем ақындыққа жақын етін, әнді домбыраның құлағында ойнайтын әкеміз, әкеміз ауылдың бесігі болған. Аттың құлағында жүріп, шешеміз шешем өте еңбекқор адам еді. Шешем енді бір кірпігін жоғары көтеріп, бірдеңе айтпайтын адам еді, өте қарапайым, өте момын кісі еді. Енді сол әкеңіздің жолын қуып, осы музыка саласында өзіңізді бір көрсете алмадым деген өкініш жоқ па? Бар, менде арман бар, мен негізі актриса болуым керек еді. Актриса болуым керек еді. Жүрегімдегі дүрсіл сенің дүбірің шығар. Туф! Бүгін соққан самал жел сенің екпінің шығар деді. Ой, ой! Қайдасың сол деп бір кезде сағынада жүрім керек еді негізі. Рахмет, рахмет, рахмет. Бір театр, сіз сияқты талантты актрисасы қалған екен ғой. Иә. Негізі ауылда кішкентай кезімнен сахнаға жақын болдым. Біраз неде қоз көрпеш баян сұлды ойнаған ауылдың халық театрының атаған кезінде мен шығарғанмын ауылдың. Біздің Мойынқұм ауданында өнерпаз деген театр болған, сонда біраз нелер театр сахналарын сахналап сомдаған кейіпкерлерді. Одан кейін мына театральныйға тапсырғам. Мына Бауыржан менен қазіргі Бекжан Тұрыспен солармен тапсырғам кезінде. Менің орныма Роза Рымбаев бапамның Гүлмира сіңілісін алды сол кезде. Ол кезде тамырдан істеген кезі қой енді. Уақыт өте бере әрнәрсе өзін ыңғайлайды ғой. Сол оған Шолпан Жандарбек бапамыз тышқанның рөлін ойнатты сол кезде маған. Бірақ өзімнен де болды, сол кезде шешем тігіп берген әдемі жылтылдаған көйлегім бар еді. Тура мына туфлиім сияқты. Ана жаңағы өнер театрының енді полы едені ескілеу болды да, көйлегімді сырып-сырып кетті, тышқан болып жүргенді. Содан кейін ары қарай ойнамай қойдым. Содан кейін театр мен үшін жабылды, содан кейін. Ол кезде 18-19 дедімін. Енді театр жабылғаны мен сіз үшін жол әрдайым ашық қой. Алыс сапарларға шығарсыз. Өмірдің жолы ашық деп ойлаймын енді. Әрине, солай бола берсін де. Рахмет. Ал негізі ауыр жаңағы жүк көлігімен алыс сапарларға шығасыз, е? Иә. Сонда кезде көліктің тізгінде талай рөлдерді ойнап, талай әндерді айтып тастайтын шығарсыз. Жолда өзіңізді қалай? Иә. Іш піспау үшін. Іш піспау үшін не істейсіз? Түнде жалғыз өзің келе жатасың, енді ән айтасыз, неше түрлі жаңағы монологтар оқисыз. Жаңағындай. Ал жолда бір қызық оқиғалар болды ма, есіңізде қалған? Жолда қызық деп айта алмаймын енді. Енді мен үшін, ел үшін де қиын, мен үшін де қиын оқиғалар болды енді. Қандай? Жолда маған келеді. Енді жігіттер келеді. Клиенттер ғой енді жігіт болғанда, еркектер енді. Анда барайық дейді, бір күні келді бір-екі жігіт. Қайда барамыз? 150 километр деді ары кеткенде. Жарайды. Енді бағасына келістім, екі жігіт. Таза 150 ма деймін, енді машинамның өзін сырын біліп тұрмын ғой. Машинаның азда майдам шылап жүрген. Жарайды дедік, кеттік. Енді кішкені майды құйып алуға дәлівка дейді ғой. Біраз май алып алдым енді, 150-ге ары барып қайтқаныма жарайды ғой деп. Кеттік, олар тауда малды емекші болды. Спидометрге қарап қоям, 150 километр өтті, 250 километрге барып тауын төбесіне алып тұрдым. Моторды ашсым, май жоқ. Өзі бәрін дәлівке жасап қойдым ғой. Жігіттер мына болмайды ғой, біздің келіскеніміз басқаша. Екінші мені алдап тұрсыңдар, бұл қалай. Енді айдалада қалдық қой мынау. 150 шақырым деді, сіз одан да көп жүріп қойдыңыз. 250 километр таудың төбесіне барып қойшы. Подъем болған сайын май да желінеді, бензин де желінеді. Келісім басқаша ғой. Содан жігіттер мен кеттім, енді сендердің мына берген 5 теңгелерің үшін мен машинамды құртатын жайым жоқ. Сіздер мені күтіңіздер, мен май алып келейін. Кеш батып бара жатыр таудың төбесі. Сіздерге өтірік мағансын, жолда шакалдар, қасқырлар қуып, бір 2 километрмен 7 минутта жолдың бойындағы қыстауға жеттім ғой. Сіздерге өтірік мағансын. 7 минутта 2 шақырымды қыстауға жетіп жығылдым. Сөйтіп таңға дейін ұйықтап, таңғы 5-те трассада келе жатқан Қарағандының трассасында. Әлгі жігіттер қайда қалды? Олар тауда қалды ғой, малда. Малда қалды ғой. Содан келіп Алматының түбіндегі ұзынағашқа келіп,
майды алып, қайтадан таксимен барып, ол жігіттерді әкеп тастадым. Сонда түніменен жаңағыда жалғыз өзім қонып, жаңағы арпалысқан шакалдарға сәл-сәл жем бола жаздап, сөйтіп қалдық. Тәуба енді. Ондай-ондай болып тұрады. Ал мынау қар құрсауында қалған адамдарға да көмектескен екенсіз. Иә, ондай болған. Ол былтыр. Былтыр өте Алматыда, Қазақстан бойынша өте қатты суық аяз болды ғой былтыр. Көп көліктердің бәрін тоқтатып тастады. Әсіресе мына дизельмен жүретін машиналардың бәрін тоқтатты. Сол кезде бір деген жылы жақтан, Ташкент жақтан шыққан жігіттер хабарласты. Соларға түнде уже тұрғандарына біраз болып қалған, ешқандай машина алмайды. Тоқтамайды, ешкім уже жеңіл машиналар ешқайсысы бас ауырмағанның жанында балтырың сыздамасын дегендей ешкім тоқтамайды. Дәл осы сіздің оқиғаңызды шағын жарнамалық үзілістен кейін тыңдасақ қалай? Жарайды. Жақсы. Құрметті көрермен, қазір жарнама, арнамыздан ауыспаңыздар. Гауһар ханымның қызық оқиғасын тыңдаймыз. Танымал әнші Зарина Омарованың жол апатына түскені рас па? Жақсы құтқарып қалды. Мені барлық жерден алып шықты. 70 талқымдаған такси сәжейдің өмірі қандай? Жеті машина айырбастадым. Қазіргі көлігім 8-ші. Ол қала тұрғындарының қамы үшін тек 2 сағат қана ұйықтайды. Қатқан қатын болып, әлеуметтік жел арқылы көлікке ие болған кім? Күйеуімен ажырасып кетуге дейін барған. Қолымнан ұрды, боқтады, курица деді. Актриса Анара Батырханның жолдағы қызықтары. Көлік жүргізетін арулар қандай болады? Білгіңіз келсе, ниетті өткізіп алмаңыз. Эфирде ниет, біз жалғастырамыз. Естеріңізге салайын, экранда көрсетілген нөмерлерге хабарласып, пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Мүмкін ойыңыз үздік болып, сіз арнайы сыйлығымызға ие болып қаларсыз. Енді әңгімемізді жалғастырайық. Студиямызға кірген Гауһар ханым КамАЗды тізгіндейді. Сол кездегі бір қызық оқиғасын айтып бастаған болатын. Қар құрсауында, 40 градус аязда қалып қойған ер адамдарға көмектескен екенсіз. Жалғастыра беріңіз енді, қалай болған? Кешке жақын звондады. Біз жолда қалдық, көмектесетін адам бар ма деп, енді нелер өздер КамАЗистердің бәрі өздер бір-бірімен рацияға қол шығады ғой. Соныменен ең соңы маған келді. Попросить етті маған да. Енді сол кезде қолым бос етін, үйде жатқам. Содан анау мынауды салдым да, керек жарақты, зимний соляркіні, тросты, барлығын түгел ішіп-жемге дейін алдық та, айдадым. Көліктің майы дұрыс беді? Иә, ол кезде басқа машина болды. Сонымен күйіктің перевалынан сүйреп, шығарып, астына қыздырып, машинасына жаңағы қыстық соляркамызды құйып, олар Ташкент жақтан келгендердің бәрінің соляркісі бізге қарағанда жылы жаққа арналған ғой. Біздікі Астанада бөлек, Алматыда бөлек, біздің соляркада басқаша. Сонымен апарып құйып, оларды жолдан аман-есен жібердік. Бәрекелді. Үйге дейін әкеліп, оларды ішіндіріп, жегіріп, жылы жерге кіргізіп, груздарын жан жаққа таратып, апаратын жеріне апарып, сонымен жолға салып жібердік. Риза болып қайтқан шығар. Иә. Енді сіз көмектескен, сіз құтқарған ер азаматтар бізге скайпқа байланысқа шықты. Қосып көрейік. Жарайды. Фарид Мырза, есіңізде ме? Иә. Ал бізді естіп тұрсыз ба, Фарид Мырза? Салам алейкум. Қалайсыз, амансыз ба? Құдайға мен қатыласып кір, аманбыз, Гауһар әпшеме болыпты. Қай қаладан байланысқа шығып тұрсыз? Әзір Алматыдамын. Ал біздің студияда Гауһар ханым отыр. Иә. Иә, не дейсіз, айтарыңыз бар ма? Кезінде сізді қар құрсауынан құтқарып қалған. Гауһар апама өміріңнің ақырына шейін рахмет айтып өтем ғой мен.
Рахмет. Қар құрсауында қалай қалдыңыздар? Сол күнді еске түсіріңізші. Қар сұрғында қалғанымызда мынау қиықтан, қиық деген жерге қап кеттік те, соман звандасып шығып, не қылып, әйтеуір амалдап, сияз шығып қалды, адамдардың жолда бір Алматыға келгенше санап келдім кейін. Бір 60-50 машина санадым сол кезде, енді просто так. Не серьезно санағаным өзі, некен қатты суық еді. Қатты суықта сол благодаря Гауһар апам мен тірі қалдым десем болады. Бәрекелді. Саянның апалар, кастрюлялар, термостан ыстық шайлар, короче, келіп, бізді амалдап ап шығып кетті де сол жерде. Машинамыз оталмайды, қылдырылған соляркаға да оталтыра алмаған едік сонда. Но, благодаря этой женщине, она заставила, короче, грузовую машину, короче, буксиром тянуть. Ну, потом, короче, давили. Благодаря этой женщине. Жақсы аға, біз түсіндік, иә. Гауһар ханым сізге ризашылығын білдіріп отыр. Рахмет сізге. Жолыңыз болсын. Жолыңыз әркез ақ болсын, ашық болсын. Рахмет көп-көп. Гауһар ханым, ер жүрек екенсіз, батыл екенсіз. 40 градус аязда ер азаматтардың өзі көмекке шықпас деп ойлаймын, иә? Білмеймін, мен бұл адами парызым ғой менің. Мен ешқашан жолда келе жатқанда, қазірде де жолда келе жатқанда, енді сіңілім, енді сен ренжіме, мен КамАЗбен келе жатқанда да, Газельмен келе жатқанда да, мына погонда тұрғандарды ешқандай такси алмайды. Неге? Алматыда. Өйткені ГАИ-де ешқандай таксистер алмайды біздің Алматыда. Ондай да бар ма? Формада тұрса, ешкімді ешкім алмайды бізде. Ал керек. Формада тұрғанды. Бірінші тесіп тұрмын деді. Таксистер алмайды. Бір жігіт тұр екен. Өзім гружоны келе жатқам, сөйтсем, дайсық бір қазірге дейін рахметін айтады. Иә. Yeah. Жолда. Сіз осыдан мен тоже қыста, қыстың күні едім тұрған. Тұрғаныма уже 2 сағат болды, жұмысқа жете алмай тұрмын деді. Жұмысына дейін апарып тастадым. Дайсық бір рахметін айтады ол жігіт. Иә. Yeah. Тамаша. Yeah. Керемет. Бізге қоңырау шалған көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Қандай сұрағыңыз бар? Сіз тікелей эфирдесіз, қоя берсеңіз болады. Иә? Yeah. Алло, сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Мен Мойынқұм ауданы, Құмезек ауылынан Гауһар апайымыздың көршісі болам. Ал керек болса. Қай көршім? Қай көршім дейді, есіміңіз? Атым Эльвира, Қияқпай қызымын. О, таныдыңыз ба? Иә, кішкентай қыздар ғой. Кішкентай қыздар қазір нешеге келді екен өзі? Таныдыңыз ба мені? Иә, иә. Сізге тілекшімін, аздап тілек айтайын деп едім. Рахмет. Сізде кішігірім ауылда клуб болатын, сол жерде ән салатын, керемет дауыс иегері Гауһар апайымыз және бізге ән сабағынан беретін, ол кісіні біз жақсы көреміз. Рахмет. Мен сізге тілегім көп, сізді рахмет. Жақсы көрем. Рахмет, еңбегіңіз жансын. Әумет. Біздің Құмезек бәрі қазір сізді телевизордан көріп отыр. Сізге тілекшіміз, жолда аман болыңыз, осындай әдемі күйіңізден таймаңыз. Рахмет. Тағы да сізді жақсы көрем. Рахмет, жақсы. Рахмет. Сізді қалай барлығы жақсы көреді? Мен де жақсы көріп қалдым. Рахмет, сіз де маған ұнайсыз. Иә, солай ма? Гауһар ханым, жаңа ғана маған редакторлар құлағыма айтып жатыр. Телефон қоңырауын қабылдап жатқан кезде. Сүйінші хабарым бар. Айтыңыз. Біздің ұлттық арнаның басшылығы дәл қазір тікелей эфирде Ниет жобасын көріп отыр. Иә. Өздерінің кабинеттерінде. Сол кісілер келесі жылы сүрлетін біздегі сериалдың біріне сізді актриса ретінде шақырып отыр. Рахмет, рахмет. Сіз үшін өте қатты қуаныштымын. Басты рөлде ме? Корпорация басшылығының атынан. Басты рөлде ме?
Мүмкін, бәрі де мүмкін. Мастер өлі болмаса келіспеймін. Корпорация басшылығы мынау сіздің ниетіңізді байқап, өздерінің ықыласын білдіріп жатыр. Мен сіз үшін қуаныштым. Келіңіз құшақтасып қояйық. Рахмет. Рахмет. Арманыңызға жеттіңіз, көрдіңіз ғой тікелей эфирде. Рахмет. Сізді тікелей эфирден көріп отыр біздің ұлттық арнаның басшылығы. Сіздің әңгімеңіз тыңдап отыр. Бүгінгі мынау орындалмаған арманыңыз туралы біраз айттыңыз. Соның барлығына тілекші болып, өздерінің ілтипатын білдіргені ғой. Рахмет, рахмет. Қазір енді бұрын көлік жүргізетін әйелдерді көрсек, бәріміз де таңданатын едік, ал бүгінгі күні жол үстінде көшеде көлік тізгінін ұстаған нәзік жандыларды жиі кездестіреміз. Елімізде темір тұлпарды иелік еткен қанша әйел бар екен. Маған да бұл қызық болып тұр. Сюжеттен көрейікші. Азаматтарға арналған үкіметтің ресми мәліметіне сәйкес, елімізде бір жыл ішінде 96 мыңнан астам әйел жүргізуші атанған. Еліміздегі 337 мыңнан астам көлік нәзік жандыларға тиесілі екен. Бұл дегеніміз әрбір 5-ші көлік. МАИ қызметкерлерінің айтуынша, Қазақстанда жол көлік оқиғасының 10-нан 3 бөлігін әйел адамдар жасайды. Темір тұлпар тізгіндегі әйелдер санының аздығын есепке алсақ, бұл өте жоғары көрсеткіш. Оның үстіне мұндай жағдайларда әйел адамдармен жұмыс істеу ерлерге қарағанда қиынырақ екенін айтады. Себебі нәзік жандыларға табиғат сыйға берген жылау, шу шығару сияқты эмоциялық сезімдер қандай да бір шешім қабылдауға айтарлықтай кедергі келтіреді. Бір қызығы, жол апаты орын алған жағдайда келіншектердің көпшілігі дереу күйеулеріне қоңырау шалатын көрінеді. Біздің арамызға қазір келіп Зарина Омарова қосылды. Сіздер Заринаны танып отырған шығарсыздар, белгілі әнші. Зарина, сіз 15 жасыңыздан бастап көлік жүргізе бастадыңыз, е? Қазір мен сізге микрофон беремін. Жақсы. Көп рахмет. Ерте бастаған екенсіз, Зарина. 15 жас ерте деген. Бастадым, өйткені құмарлығым соншалықты болғаныма, білмеймін енді. Жастайымнан үйренгім келді, машина айдағанды ұнаттым. Сосын жағы үлкен ағаларым бар, басқа да үйретті. Ең бірінші үйренген машинам Волга болып шықты. Негізінде айтады ғой енді механиканы, ең бірінші механиканы енді үйрену керек екен. Сол кезде сен барлық машинаны айдай алады екен. Енді мен өзім сол механиканы жақсы меңгеріп алдым. Сосын барып енді қазір қандай машина болмасын бәрін айдай береміз. Бәрекелді. Қазір бізбен скайппен байланыс бар деп жатыр режиссеріміз. Қоса қойыңыздар. Алдымен жақсы, алдымен сюжет көріп алайық. Содан соң қайда жан гүлім, жайнатан нұрым, өмір серігім, сенсің тағдырым. Танымал әнші Зарина Омарова ерте жасынан көлік жүргізуге үйреніп қалған. Бүгінде ол көліксіз өмірін елестете алмайды. Кел, кел, жақсы көрем, бізді қосқан тағдырға сенем, мәңгі сүйем деп уәдемді берем, маған қолыңды бер, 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 жаным, кел, кел, жақсы көрем, бізді қосқан тағдырға сенем. Ең бірінші 17 жасыма дейін туысқан ағаларымыз, сондай бір достарымыз болатын, сондай үйреткен. Ең бірінші үйренген машинам ол Волга. Ол жерде механика тұрған. Енді механиканы үйренсең, сен любой машина айдай аласың деп маған сөйтіп айтқан. Біресе жаңағы дәу машинаға отырғың келеді, біресе кішкентай машина дәуден шаршайсың. Бұның алдында дәу машинам болатын. Одан шаршадым кішкене. Тойотаны өте жақсы көремін. Белгілі шығар, қазір де Тойотамен жүремін. Жақсы. Ең алғашқы көлігіңіз тізгіндеген Волга екен, е? Иә. Есіңізде ме? Әрине есімде. Ақ Волга. Енді мен үшін ол бір, білмеймін, лимузин болып көрінді шынымен де. Өйткені енді машина. 15-16 жастағы қыз. Сол кездегі бақуатты кісілердің мінетін көлігі емес пе еді Волга деген? Иә, сол кезде мүлдем жаңағы иномарка деген машина жоқ еді ғой. Сондай бір үлкен жаңағы бастық ағаларымыз мінетін машина тұғын. Сол бір таныс туысқан бір ағамның Волгасы тұғын. Сол кел Зарина үйренесің ба? Ой, я үйренем болды. Отырғызып жаңағы үйретіп, әрине басында қобалжу, жаңа қорқу болды.
бірақ тез меңгеріп кеттім. Негізі мен енді кішкентай кезімнен өте сондай пысық қыз едім. Көп нәрсені енді тез-тез меңгеретінмін. Енді алғыр болатынсыз. Иә, ең басы ол қатты құмарлық шығар. Бір сондай бір айтады ғой, бір қатты адам нені қаласа, соны істей алады екен. Қандай нәрсе болмасын. Енді менің өмірімде сондай көп нәрселер болды. Мен қатты бірдемені қалап тұрсам, ол міндетті түрде болады. Сол алдыңызға мақсат қойсаңыз, алдыма мақсат қою керек, иә, соған жетем. Енді мен үшін көлік негізінде, мен үшін машина деген, көлік деген нәрсе ол ерекше. Өйткені мен өзім айдағанды ұнатамын. Сондай бір өзімнің машинадағы ережелерім бар. Қандай? Ережелерім болғанда бәрі таза болу керек деген сияқты, енді орын-орында болу керек. Ұялы телефонның ана жерде, басқа жерде тұрса ол болмайды. Ол тек қана сол өзінің жерінде тұру керек. Сондай бір өзімнің нелерім бар да енді. Әдетте әншілердің көлігі деген ішінде аласапыран болып жатады дейді ғой. Иә. Туфлие, той көлігі, ол багажник жақтың көлігі. Ондай нәрсе сіздерде бар ма? Ондай да бар, ол бірақ багажник жақта болып жатады. Өйткені енді тесте жағы, әр туфлилар бітіп жатады жағы, неше түрлі кейбір кезде былай болып жатады. Негізі бірақ ішінде, салонның ішінде бәрі менің ойымдағыдай болу керек, білмеймін енді, солай шығар. Енді негізі менің жолдасым өзі сондай военный адам да, военный адам болғаны құқық органында істейді. Тазалықты өте жақсы көреді. Тәртіпті жақсы көреді. Тазалық менің машинама отырғанда. Ескерту жасай ма? Менің машинама отырғанда не болып кетті мына жерде? Мынау не помада, мынау не орамал? Жинап қойса енді мен мешітке барып тұрамын. Жұма күнде орамал жатады неше түрлі, нешелі. Сосын мынаның бәрін жинап қой, мынаның бәрін не істеп қой, болмайды бұл деп жаңа өзім нелерін айтып отырады. Зарина, алғашқы тізгіндеген көлігіңіз өзіңіздің жеке. Маркасы қандай болды? Кім сыйлады оны? 18 жасында ата-анам Mazda көлігін сыйлады. Өзіңіз ата-анаңыз алды? Ата-анам әрине. 18 жасында механика Mazda. Ол кезде енді иномарка болмайтын. Енді менің бір сонда бір бақытты кезім шығар ең бірінші. Сосын жаңағы сол кезде туған күніме жаңағы правамды сыйлап, сөйтіп жаңағы, бірақ мен правамды оқыдым. Дұрыс. Мен оқыдым. Сондай бір мекемеде, үйдің жанында, тура бізде автошкола бар тұғын, соған барып оқып, өйткені ол мен үшін керек деп есептедім. Мен сондай бір құпталып, сондай бір дайындалып қарадым да бұл нәрсеге. Өйткені бұл енді өмірлік сенің жаңағы болатын істейтін нәрсең. Сол себепті мен бұған дұрыстап дайындалдым деп айттым. Жақсы, түсінікті. Зарина, сізбен әңгімемізді міндетті түрде жалғастырамыз. Такси күніне мыңдаған қазақстандық қолданатын қызмет түрі. Асығыс болған кезде үйге шығаратын немесе көше бойында тұрып тоқтататын такси жүргізушілері әдетте ер адамдар болып келеді. Елестетіңізші, такси шақыртасыз да, сізді қалаған жеріңізге жеткізіп тастауға 70 жасты алқымдаған әже келіп тұрады. Қызық емес пе? Алдымен әже жайлы ақпарат біліп алайық, сосын Скайп арқылы байланысқа шыққан Оразхан апамызбен жақсылап танысатын боламыз. 70 жастағы Оразхан Манабаева Аягөзде таксист болып жұмыс істейтін танымал апа. Жағдай қиын болып қалса, таксиге шығып кеттім. Содан бері жеті машина айырбастадым, қазіргі көлігім 8-ші. Алғашында күн көріс қам үшін көлік жүргізе бастаса, кейін бұл жұмысты тастай алмайтын жағдайға жеткен. Тойота 20 деген. Сонменен күн көріс айты күнделікті нан шайымызды тауып жүрміз. Себебі өз жұмысын қатты жақсы көреді. Ең алғаш Запорожец көлігімен қызмет жасаған. Осы уақытқа дейін бірде бір жол ережесін бұзып көрмегенмін дейді. Міне қазір машинемде отырған екі шөберем Айлина, Нұрдәулет, екеуін детсадқа апарам, қайтадан алып келем. Міне менің көбінесе шаруашылығым осы. Жақсы. Апамыз дәл қазір Скайпта байланыста бар. Апа, сіз бізді естіп тұрсыз ба? Сәлем бердік. Естіп тұрмын. Аха, қалайсыз? Сәлеметсіздер. Жағдайыңыз қалай? Денсаулығыңыз жақсы ма? Қалай деген. Апа, 70-сіз. Арқасында. Аха, осы жердегі жиналған ағайын бар, көрермен бар, таңғалып отырмыз. Сіздің такси жүргізіп жүргеніңізге. Қанша жыл болды?
Негізі көлік айдағанына 35 жыл болды. Такси болғалы 91 жылы үкімет құрылды. Сол кезден бастап такси болды. Бәрекелді. Апа, арнайы автомектепте, арнайы курстардан өттіңіз бе? 1984 жылы Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданында 3 айлық жүргізушілер мектебін бітіріп, содан бастап көлік жүргізіп келе жатырмын. Көлік жүргізгенде 84 жылдар өздеріңіз, сіздер білмесеңіздер, басқа үлкен адамдар білет, ол кезде көлік қиын. Біз ақсақалымыз Патрепсоюз деген организацияда сауда саласында 33 жыл енді қызмет атқардық. Сол қызметімізді бағалап Запорожец деген машина бердік. Сол Запорожецті мені осы уақытта дейін сол 7-8 машина айырбастадым. Қазіргі жүргенім Toyota 20. Керек болсын. Мықты. Әже, осы сіздің қазіргі категорияларыңыз қандай? Көлік тізгіндеуде Б категориясы бар ия сізде? Иә. Yeah. Сосын тағы бар ма категориялар? Тек жеңіл көлік жүргізесіз е? Жеңіл көлік. Такса паркте күні бүгінге дейін тұрасыз? Иә, yeah, жүреміз әлі. Әлде өздері телефонмен хабарласып шақыра ма сізді? Шақырады, бәрі шақырады. Ана әлде мен каналы шақырды, айтуға оңайға бардым. Жоқ, мен ана адамдарды айтам, сізді хабарласып шақыра ма үйлеріне? Ана жаққа апарып тастам, мына жаққа апарып тастаңыз деп. Иә, керек болып қалған жағдайда шақырады ғой. Иә. Апаң енді 35 жыл көлік айдаса, 30 жыл мешітте намаз қанмын. Қазақта мақал бар ғой. Алла ниетіңізді қабыл етсін. Бүгін жұма қабыл болсын. Әмин. Енді осы кәсібіңізді қай уақытқа дейін, қанша жасқа дейін жалғастыру ойыңызда бар? Оны енді Алланың қалауы біледі. Үйде отырғым келмейді. Кәсібімді күйімде істей бергім келеді. Алла біледі. Бел ауырмай ма, балтыр сыздамай ма көлік тізгінінде? Құдайға шүкір, егер мен біраз уақыт көлігім ақау беріп үйде болмасам, наоборот үйде ауырам. Ал енді көлікке шықсам жазылып кетемін. Иә. Ауырмаңыз олай болса. Алла қуат берсін сізге. Зейнетақыңыз бар алатын, иә? Одан кейін енді табатын нәпақаңыз бар күнделікті. Жеткілікті ғой, иә? Жеткілікті, Құдайға тәуба. Нәпақа енді әлгі қанағат қарын тойдырады дейді ғой. Зейнетақымыз аз болса да соны қанағат қыламыз, енді 60-ын аламыз. Құдайға тәуба. Бір күнгі денсаулыққа жетпейді ғой әкім ол қанша. Дүниең, ақшаң ол денсаулыққа жетпейді. Апа, сіз қазір кіммен тұрып жатырсыз? Үйде кім бар? Үйде ақсақалым бар. Ақсақалым екеуміз тұрғанымызға 50 жыл болды. Биыл бала шағам, немере шөберем 50 жыл. Құтты болсын. Қолымда келіншегім бар, келінім бар, немерем бар. Сол үй ішіндегілер қалай қарайтына сіздің бүгінгі кәсібіңізге? Мен бүгінгі мен кәсібіме кейбіреулер жақсы көзбен қарайды, кейбіреу жатпай ма дегендей жаман көзбен қарайды. Жатпайсыз дегендей айтамын. Шалыңыз, иә, шалыңыз не дейді? Ең басы сол кісі қолдап отыр ғой. Қызғанбай ма ары бері кетіп қалған кезде? Е, ол кісі қолдайды ғой, қолдамаған дегенді. Күнделікті тәтті тағамын әкеліп берсеңіз кім қолдайды? Ақша әкеліп беріп отырсам десеңізші. Бәрекелді. Тәтті тағамдарын әкеліп берсем, қазық артасын әкеліп берсем, өз бар. Апа, сіздің әңгімеңіз барған сайын қызық болып бара жатыр. Май қызметкерлерімен қарым қатынасыңыз қалай? Май қызметкерлері, қазіргі май қызметкерлерінің бәрі менің шөберелерім былай қарасам. Мен иә. Сізді әбден танып алған шығар олар. Таниды ғой, таниды. Сіздердің Астанаға барғанда да арасында сыйлаған бір байға бір рахмет сыйлайды бәрі. Иә. Апа, арасында ереже бұзып тұратын сәттер бола ма? Айыппұл төлеп көрдіңіз бе?
бұрын болған жоқ, қазір енді кішкене 70-ке асқаннан кейін кішкене енді кейде бір ақ ұмыт жақтық, лампочка жақпай қалған дегендер болады енді. Аса қатты осы 35 жылда 5 жылдан алып берген жоқ. Аха. Әлгі таксопарктегі енді ұжымыңыз бар ғой, олармен қарым қатынасыңыз қалай? Қарым қатынымыз өте жақсы. Иә. Жас жігіттер бар ғой енді. Менің көзімше олар темекі тартпайды, менің көзімше жаман сөздерін айтпайды, сыйлайды, Құдайға шүкір, тәуба. Иә. Мешіт қызметкер түгел бас имамнан бастап бәрі сыйлайды міне. Халыққа сыйлайды. Аллаға шүкір, әлгі кейбіреулер жатпайсыз ба дегенде мен бүйтіп айтамын ғой. Міне ұмытып та қаламын кейде. Апа, есіңізге түсе жатар, әлгі жас жігіттер көмектесе ме арасында сізге? Анау мынау қажетіңіз болса ұжымдағы. Осы 35 жыл такси айдағанда бар ғой, әкім машина айдағанда. Мен бір ақ жыл баланы ауыстырдым. Онда бір ақ рет, бір ақ рет. Онда да бір ылғи әйелдер жиратпасын апа, ылғи әйелдер оқпалдықта өзім ауыстырдым. Әйтпесе, қалай мен бір жер мақал беріп тоқтаймын, жан жақтан ұлдар жүгіріп келеді да, әсейін апыр топыр не жасап береді, не естіға апарып береді машина. Тәуба, шүкір Аллаға. Жақсы. Жақсы апа, рахмет. Алла күш қуат берсін сізге. Ауырмаңыз. Әр дайым жолыңыз ашық ақ болсын. Рахмет бізге уақыт тапқаныңызға. Мен бір ауыз сөз айта кетейін. Иә, жақсы. Бағанада сіздердің теледидарыңызды кішкене көрдік. Осы 35 жылда мен бір не далада қалып көрген жоқ, Құдайға шүкір. Не бір іштіріп алған жоқ деп айттым ба, осының бәрі. Әлгі қазақта мақал бар ғой, Құдай деген құстай ұшады дейді. Құда бір Алланың арқасында құстай ұшып жүрген адаммын, тәуба шүкір. Бәрекелді. Аман жүріңіз, апа. Жолыңызда ешқашан кедергілер болмасын. Сау болыңыз. Құрметті көрермен, дәл осы апаның қызық әңгімесінде біз жарнамаға үзілеміз. Студиямызға келетін кейіпкерлер бірінен бірі өтеді. Қызықтың бәрі алда, сондықтан ұлттық арна қосулы болсын, ниетті көріңіздер. Қайырлы күн, құрметті көрермен, тікелей эфирде ниет. Біз бүгін көлік тізгінін ұстаған әйелдер жайлы сөз қозғап отырмыз. Әрі қарай жалғастырайық. Зарина ханым, жол ережесін жиіп жатсыз ба? Негізі мен шындықты айтайыншы, өйткені мен өтірік айта алмаймын шынымен де. Айтыңызшы, шындығыңызды тыңдайық. Енді болады ғой, бір тез-тез жаңағы бір республика алаңында концерт, далада болып жатады, тез асығып бара жатасың. Енді бір концерттен шығып, бір концертке әрине сонда кезде бұзуға тұруға келеді шынымен. Өйткені қаншама халық сені күтіп отыр, тез-тез жетуге. Бірақ енді артымнан қуғанында болды шынымен де. Ондай кезде мен шығам, кешіріңіздер, шынымен де концертке кешігіп бара жатырмын. Сенбесеңіздер қараңызды. Жоқ, Зарина Маратқыз, біз сізге сенеміз әрине, бірақ ондай болмайды, сіз білесіз қой. Жоқ, штрафыңызды тез-тез жазып беріңізді, мен жүре берейінші деп жаңағы. Айып бұл төлеп көрдіңіз, е? Әрине, өйткені енді мен, сен енді құқық адам болғаннан кейін, сен бәрібір заң бәріне бірдей деп есептейм. Сол себепті сен енді кейбір кезде болады әрине, жоқ, қоя беріңізші деп жаңағы. Сізге енді өнер адам болғаннан кейін сізге енді ренжімейміз, жазбай-ақ қояйық деп сөйтіп айтып жатады. Бірақ менің өзі ойымша, жоқ, сіз жазып бере салыңыз, тез-тез жазып беріңіз тек деп жаңағы. Мен алып кете берейін деп жаңағы. Сондай болады бір... Соңғы рет қашан бұздыңыз? Соңғы рет енді қазір Астана, Нұрсұлтан қаласы, Алматы қаласы екі жақта тұрып жатқаннан кейін екі қалада жүрмін шынымен де. Сол себепті соңғы бұзған ережем осы Нұрсұлтан қаласында болды. Енді бұл жерде кішкене біле бермеймін де енді. Қаланы дұрыс білмегеннен кейін, сосын жағы қазір барлық жерде бәрі өзгеріп кетті ғой енді. Мына жақта бір жағымен жүресің, бір жағымен жүресің, сол себепті артымнан келіп тоқтатты. Жас май қызметкері, сосын мен айттым әрине, сізді танып тұрмын.
қош келдіңіз Нұрсұлтанымызға деп өз сөйтіп айтты. Я, рахмет дедім. Бірақ сіз енді біліп тұрған шығарсыз өзіңіздің кінәңізді. Біліп тұрмын дедім. Бірақ мен сізден кешірім сұраймын, өйткені мен қалаға енді келдім. Білмей тұрмын кішкене, жол бір жерде қалай болатын, қаланы дұрыс білмейді екен. Сол себепті енді өзіңіз шешіңіз қалай болатын. Сөйтіп өзіне салып қойдыңыз? Өзіме салдым. Сосын жаңағы мен шынды айтсам, сіздің әндеріңізді ұнататын едім деп жаңағы сөйтіп айтты. Бірақ та әрине енді жұмыс сондай. Бізде қазір бір жерде камера, бәрі енді тексеріліп жатыр, сол себепті ренжімесеңіз айыппұлыңызды жазып берейін. Бірақ сіздің бір концертіңізге шақыру алсам, бұндай мүмкіндік туа бермейді сізді көру деп жаңағы. Әйтеуір тойыма келіп ән айтып кетесіз деп айтқан жоқ па? Ондай да болады. Ондай да болады. Негізінде бір кездері осы Алматы қаласында шығып жаңағы далада жаңгүлімді айтып беріңізші деп. Сөйтіп жаңағы, сөйтіп сондай-сондай нәрселер. Айттыңыз ба сондай кезде? Жоқ, әрине айтқан жоқпын, бірақ енді концертіме келіңіз. Түсінікті. Айтып берейін, бірақ осы жаңгүлім әнін айтып беріңізші, сіз ғой айтатын, иә деп жаңағы, иә деп жаңағы сөйтіп. Зарина, енді сіздің негізі бір жол апатына түскеніңізді естідік, иә? Иә. Сол туралы өзіңіз айтып берсеңіз, қалай болды ол? Енді білмеймін енді. Ол енді бір жол апаты, өте қиын жол апаты болды. Екі адам қаза болды. Көлік тізгінінде өзіңіз болдыңыз ба? Жоқ, мен емес. Сол себепті шығар, қазір айдап жүргенім көлікті. Өйткені енді өзім болғанда мүмкін бір қорқыныш қалар ма еді. Ол қала ішінде болды ма? Шымкент қаласында, 17 жасымда гастрольге барғанмын. Бір сондай бір жарқырап шыққан кезім еді. Енді сондай бір керемет концерт болды сол кезде. Халықтың қошеметіне бөленіп сондай бір, енді жас кезім ғой. Сөйтіп сол концерттен шығып жаңағы сол кезде ағаларымыз үйге апара жатқан кезде жаңағы бір жерге соғып тамақтанайық деп сөйтіп келе жатқанда сондай бір жол апаты болды. Ол жол апаты ешкім кінәлі емес, тек машинаның баллоны шығып кеткен, ұшып кеткен. Енді білмеймін, ескі ма. Енді басыңыз аман, деніңіз сау, әйтеуір жолда абай болып жүріңіз. Көп рахмет, бірақ оқиғалар қайталанбасын. Ең бірінші айтарым, бұндай жол апатына енді көбісі түсіп жатады ғой. Енді Құдай сақтасын әрине. Бірақ бір Аллаға сенесің, бір Алла ғана жар болады екен, сол себепті. Бір Аллаға сенім жүрек, аман болып жүрек, ең бастысы сол айтарым. Жақсы. Біздерде енді сарапшылар қатарында Ақтоты ханым отыр. Әкімшілік, полиция комитетінің инспекторы, иә? Әйел адамдар ерлерге қарағанда жол ережелерін екі есе аз бұзады. Осы рас па? Жол ережесі барлығына бірдей. Жол ережесі, яғни ең бірінші жүргізуші болып есептеледі. Автокөліктің дізгініне отырған кезде ер адам, әйел адам деп бөлінбейді. Яғни автокөліктің дізгініне отырған адамның барлығы жүргізуші болып есептеледі. Сол үшін ол заң алдында барлығы бірдей жауап береді. Заңды ережені бұзған адам қаралатын жауапкершілік бірдей болады. Сондықтан да жол ережесі әйел адам бұзған, ер адам бұзған деп бөлген дұрыс емес деп ойлаймын. Қазіргі таңда енді шамалы сандарды айтып кетейін. Жалпы жол жүріс қағидаларын бұзушылықтардың саны 3 миллионнан астам жол жүріс қағидаларын бұзушылықтар анықталған. Оның ішінде жылдамдықты сақтамау режимі 1 миллионнан астам жағдай жол жүріс қағидаларын бұзушылық, оның ішінде жаңағы жылдамдық режимін сақтамау. Ең көбі осы шығар, иә? Жоқ, дәл ең көбі ол деп айта алмаймын, бірақ басым көпшілігі, яғни жол көлік оқиғаларының ең басты жаңағыдай себепкері осы жылдамдықты сақтамау, маневрлауды дұрыстап жаңағыдай жүрісті бұрылысты дұрыс бұрылмау, бағдаршамның түсіне өткен кезде соны сақтамау деген сияқты тыйым салған белгілеріне өтіп кету, автокөлікті жолдың қарама-қарсы бағытына шығып басқару деген сияқты себептер, жағдай ереже бұзушылықтар себеп болады. Сол үшін де ең бастысы жол жағдай автокөліктің дізгініне отырған кезде міндетті түрде өзіңнің, одан кейін өзгенің де өміріне жауапты екеніңді ұмытпаған дұрыс. Енді көбіне жол ережелерін бұзған кезде біз енді бүгінгі тақырыбымыз әйелдерге арналып отыр ғой, көлік тізгініндегі еркелеп, күлімсіреп деген сияқты жауапкершілікті мойнына алғысы келмейтін әйелдер көп қой. Балаларын сылтау қылады, иә? Әрине, иә, мүмкін, барлығы да мүмкін, бірақ дегенмен де бұл жерде
ең басты жаңағыдай жолда сіз айтып жатқан жағдайлар орын алған кезде ол жерде жол және де автокөлік ең қауіпті жаңағыдай қауіптің көзі екенін ұмытпаған дұрыс. Яғни жол ешқандай қателіктерді кешірмейді. Соның астында техника, мысал үшін автокөлік ол техника. Сондықтан да ең басты ол тек қана жағы рульдегі тізгін деген әйелдер емес, жаяу жүргіншілер де бар. Сол үшін де бұл жерде тек жағдай жүргізушілер емес, жаяу жүргіншілерге де қатысты. Сол үшін бұл жол жүрісіне қатысушылардың барлығы жол жүрісі қағидаларын сақтайтын болса, онда ешқандай да келеңсіз оқиғалар орын алмайды. Сосын қазір қалада камера көп қой. Анау мынау еркелік деген болмайды ау деймін өзі. Жоқ, қазір болмайды ондай анау мынау. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасында 8000-нан астам автоматты түрде тіркеу жүйелері бар. Ол автоматтандырылған тіркеу жүйелерінің көмегімен қазіргі таңда қателеспесем 1,600,000-нан астам жол жүрісі қағидалары тіркелген, анықталған. Яғни қанша күлімдесек те болмайды. Ол құқықбұзушылықты жасағаннан кейін жаңағы ұйғарым міндетті түрде жағдай құқықбұзушы жасаған жүргізушінің мекенжайына барады. Содан кейін ары қарай белгілі. Түсінікті. Ақмарал ханым, сіз сақтандыру компаниясынан арнайы келіп отырсыз, иә? Жалпы көлікті сақтандыруға келетін әйелдердің саны көп пе? Енді мен бұл салада 12 жылдай болды жұмыс жасап жатқаныма. Алғашқы жылдары аздау болатын, осы соңғы жылдары сандар артып келеді әйел азаматтардың көлік сақтандыруда. Негізі өздері келе ме, әлде күйеулері ертіп келе ме? Жоқ, өздері келеді көбіне. Жаңа күйеулерімен де келеді, ондай да жағдайлар болады. Әйелдер өз келгенде олар ер азаматтар қарағанда әрбір саны бар ма сізде? Әйелдердің сол сіздердің қызметіңізге жүгінетін. Аманаттың зерттеуі бойынша бізде 30% құрайды екен. Көлік сақтандыру жаңағы міндетті сақтандыру сатып алатын әйелдердің саны 30% құрап отыр. Ал мысалға ерлерге қарағанда әйелдерге қойылатын бір талаптар бөлек бар ма? Жоқ, бәрі бірдей ғой, енді жаңағы міндет сақтандыру болғандықтан бірдей. Бірақ көбіне жаңағы біз енді қолдарына жаңағы сақтандыру қағазын бергенде түсіндіруіміз керек міндетті түрде. Біліп тұрса да түсіндіруіміз керек міндетіміз енді. Сол кезде ер азаматтар кішкене тыңдағысы келмейді, былай білем деген сияқты. Ал әйел азамат шығар қайта әрбір бөліміне тоқтап, жаңағы түр нүктесіне қарап, иә, бәрін сұрақтың астына алады бізді. Соған қарағанда енді әйелдердің жауапкершілігі бәрібір көбірек болып тұр ғой ер азаматтарға. Жақсы, түсінікті. Иә, ол аяулы ана, сүйікті жар, ол күніне мыңдаған жолаушыны тасиды. Ол автобус жүргізушісі. Қарсы алыңыздар, Камила Ақназарова бүгін ниетте қонақта. Келіңіз, Камила. Мына жақпан өтсеңіз болады. Жайғасыңыз. Камила ханым, қош келдіңіз. Рахмет. Қай нөмірлі автобусты тізгіндейсіз? 3-ші номер. Көп болды ма? 18 жылдай болды. Ал керек болса, сіз туралы аз кем ақпарат біліп алайық. Негізі мен әлі қазір мен автобустың рөлінде отырмын. Тіпті бұл автобусты жүргізбек түгел алдында отырудың өзі маған қорқынышты болып тұр. Ал сіз бұнда қанша әйел адам көлік жүргізушісі болып жұмыс жасайтын білесіз ба? Қазір қыс, аяз, жолтайғақ, оларға да оңай емес. Кеттік. Нұр Сұлтан қаласында қоғамдық көлік жүргізушісі болып 9 әйел жұмыс істейді. Солардың бірі Камила Ақназарова. Оның бұл салада еңбек етіп жүргеніне тура 18 жыл болған. Таңғы 4:30-да басталып, түн ортасына дейін жалғасатын жұмысын қиыншылықтарына қарамастан жақсы көреді. Камила ханым, басқа қызметтің түрлерімен айналысып көрдіңіз бе, кәсіппен? Басқа түрлерімен жоқ, айналысқан жоқпын. Басында тұрмысқа ерте шыққан, себебі саудамен кішкене айналысатын 90-шы жылдардың кезі. Бәрі саудадан кейін тек бірден көліктің тізгініне ауыса қояды екен. Одан кейін баламен үйде отырдым. Жолдасым троллейбус жүргізетін, неде, Алматыда. Одан кейін жолдасым қайбір себептермен үйде, денсаулығына байланысты үйде отырып қалғаннан кейін мен солай
осы мамандықты таңдап, осы жаңағы өзім сияқты қыздар жұмыс істеп жүргесін, жолдасымнан рұқсат алып, басында көнген жоқ. Одан кейін әйтеуір көндіріп. Шаршамайсыз ба? Неше жерде тұрасыз? Таңда 4-4 жарымдарда тұрамыз. Парктен. Содан нешеге дейін жұмыс уақытыңыз? Түнде сағат үйге парктен шығып, үйге кететін уақыт где-то кейде бір болып қалады, кейде бір жарым болып қалады түнгі. Ой, бұл. Арғалай болады. Бала шағаға уақыт жетпей қалады ғой. Балдарым кішкентайынан осылай өсті, демалыс күндер біз үшін мейрам болатын, жақсы тамақ әзірлеп, солай жолдасым көбіне көмектесті өзімнің, бір-бірімізге көмектесіп, балдарымда маған көмектесіп, солай. Гаухар ханым енді айтып қалды жаңа, балалар КамАЗда өсті деп, сіздің балалар енді... Жоқ, үйде өсті. Үйде өсті. Үйде өсті, жолдасым менен бәріміз бірігіп. Жақсы. Бізге қоңырау шалған көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз? Иә. Иә, айта беріңіз. Мен ауыз күйге шықтым. Ой, сіз әңгімеңіздің бәрін кімге айтып тастап жатсыз? Біз сіз тыңдап отырмыз. Иә, мен Еңбекші Қазақ ауданы Шелек селосынан Рысбусыдық Бековамын атандай қызы. 46 жыл болды мен Москвич деген машинаны ең алғаш айдағам. Сол машинаны ауыстырған жоқпын, әлі айдап жүрмін, орыс айтқанда нақаду әлі. Ал керек болса. Нақаду. Ал енді айдағанда мен Естоға ешқашанда барған емесін. Өзім жасайым, өзім баптайым, главный цилиндр бәрін ауыстырам, колодка бәрін. Мұқты. Помпа. Генератор, стартер, бәрін өзім жөндейм. Ана обмоткасын жасайым, ана генератор. Дұрыс, бәрекелді. Естоға менің машинам тұмсығын кіргізген емес. Ал керек болса. Келісінше сізге әкелет шығар машиналарды. Көріп беріш деп, я жұрт? А? Жұрт машинасын сізге көріп беріңіз деп алып келетін шығар деймін. Көріп бер деп әкеледі, талайын мен... Бір-екі ақшалып, бір талайын көмектескемін. А қазір мен балама үйретіп қойында, қазір бір-екі жыл болды, мен жасым 70-ге қағанда. Балама, анан жөнде жіберсін, мынаны бит жіберсін. Мен Москвичімде телевизор да бар. Ах, керек болса. Бөлме жылытқыш жоқ табалдық, самодельный. Аха. Ама енді бұл перекрашкаға беріп жалтыратайын десем, 150 мың дейді краскалаған. Соған енді мақұл енді жас шықсын. Деп ана айту қоңайға, ана Бейсен Құранбеке барға мүшіріз. Жақсы, түсінікті апа. Я, көлігіңіз тоқтамасын. Алла қаласа, жас шықса, бір боятып алыңыз. Өзіңіз қалаған түске. Мінекей, біздің көрермендердің арасында да таң қалдырып жатыр, я? Жақсы, Камила ханым, сізің енді жұмыс кестеңізді естідік, я? Таңда кетесіз, түнде келесіз, әйтеуір арасында бір демалатын уақыт бар шығар? Бұрын солай күнде жұмыс істейтін біз. Қазір болса бізге жағдай жасап жатыр. Солысы бірінші автобусный паркта жұмыс істейм. Бір күн жұмыс істейміз, бір күн демаламыз. Соған байланысты қазір жағдайымыз бұрынғыдай өте қиын емес. Сол бір күн демалған кезде талай шаруаны бітіріп аламыз, ұйқымызды да қандырып аламыз, үйге де қарап аламыз. Жақсы. Ару өз темір тұлпарына қалай қол жеткізді? Күйеуіне шарт қойып, көлікті емдеген рас па? Оны жарнамадан соң білетін боламыз, экраннан алыстамаңыздар. Ол қала тұрғындарының қамы үшін тек 2 сағат қана ұйықтайды. Қатқан қатын болып, әлеуметтік жел арқылы көлікке ие болған кім? Күйеуімен ажырасып кетуге дейін барған, қолымнан ұрды, боқтады, курица деді. Актриса Анара Батырханның жолдағы қызықтары. Көлік жүргізетін арулар қандай болады? Білгіңіз келсе, ниетті өткізіп алмаңыз. Құрметті көрермен, тікелей эфирде ниет. Бүгінгі біздің тақырып «Абайлаңыз, рөлде әйел» деп аталады. Студиямызға келген Камила ханымен әңгімемізді ары қарай жалғастырайық. Сіз троллейбус тізгіндедіңіз, содан соң барып
автобусқа ауыстыңыз? Бірінші көлігім, бірінші отырған, рөлде отырған көлігім ол троллейбус болды. Қиын болған жоқ па? Иә, 28 жаста болдым. Сол кезде әрине баста қобалжу болды, қиындықтар болды. Менің үйретуші наставник дейді ғой, Асан деген кісі өте жақсы, шыдамды деген сияқты. Маған сөйтіп ақырындап үйретіп, бірінші күн қиын болып кетті, одан кейін жақсы. Негізі жолда сіздерге кедергі келтіретін көліктер болған шығар, бірақ қазір арнайы жол бар, иә, сіздер салынған жұмыстарын жеңілдеген шығар. Жол болуына қарамастан біздің алдымызға былай кесіп өтетіндер бар. Әлі бар ма? Әлде де бар. Ал жолаушылар мәдениетті ме? Жолаушылар, иә, өте мәдениетті. Қазір мына үшінші автобус, үшінші маршрутта жұмыс істеймін. Ол жердің жолаушылары керемет, мәдениетті, жақсы. Күнде мені көргенде амандасып, күнделікті уже танып қалған жолаушыларымыз амандасады, жағдай сұрайды. Туысымыз сияқты болып кеткен, иә? Иә, көптері келеді да, ой, қандай жаңағы керемет әйел адам, зарулым, бірінші рет көріп жатырмын деген жаңағы комплименттарды да естіп отырамыз. Ал автобусты анау мен студент күндерім есімде де, лақ толтырып алып, осы кондуктордың өзі әзерсіп кететін кездер бар ғой. Сондай сәттер бола ма сіздерде? Болады, болады. Өйткені әртүрлі жағдайға қарап, мен алдында бара жатқан автобус сынып қалуы да мүмкін. Адамдар жиналып қалады. Сіздерге басшылық шектеу қоймайды, иә, сонда адамдарды мінгізуде? Жоқ, біз әр аялдамада тоқтауға тиіспіз. Қалай да болмасын, есіктерді ашып, жауып, әр аялдамада тоқтауымыз керек. Соған байланысты адамдар кейде сыймай қалып жатады. Енді ондай жағдайлар болады қазір. Тек аялдамада тоқтайсыздар ма? Ал кейде бір үлгер алмай жолда қолын... Жоқ, бұрындары болған енді ондай жағдайлар. Жасыратын. Негізі ондай болмайды, иә? Иә, қазір болмайды. Қазір бәрі жаңағы жолға салынған. Түсінікті. Жақсы. Солай. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қабылдап көрейік қоңырауын. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Гүлнәр. Иә. Сәлеметсіздер ме? Мына бағдарламаларыңа өте қуаныштымын. Күнде арнайы тыңдап отырамын. Бүгін мына рөлдегі әйел азаматшалардың несін қозғап жатқаннан кейін мен де мына Кеген ауданының Көлтай көлінің жанында Саты деген ауылда орысша трактор айдағанмын. Ал керек болса. Сонда рөлде отырған әйелге техниканың ауырлығы да несі жеңілдігі де болады, жақсылығы да болады. Апа, жасыңыз қаншада? Жасым қазір 67. Ал керек болса, бәрекелді. 10 жыл айда болған кейін совхозымыз тарап, колхоз болғаннан кейін 10 жыл разный рабочий болып, 20 жыл жұмыс істедім. Мен Кеген ауданында 58 жасымда пенсияға минимальный 17 мыңмен шығарды. Қазір 39 мың ғана пенсия аламын. Сонда ана трактор қиыншылығын, жұмыстың қиыншылығын істеген кездегі сол алған пенсияма ішіме ашиды. Сонда әйелдердің еңбегі бірде ақталады, бірде ақталмайды дегенімді айтайын дегенім. Рахмет, апа, алла жеткерер. Иә, бүгін апаларымыз қоңырау шалып бізді таң қалдырып жатыр. Рахмет көп-көп. Ауырмаңызшы. Біздің келесі шығатын кейіпкеріміз өз әйеліне көлік сатып алып бермеген еркек еркек емес дейді. Ендеше қарсы алайықшы. Қатқан қатын лақабатымен танымал Ару Сағи бүгін студияда қонақта. Төрлетіңіз. Жайғасыңыз, Ару ханым. Ару ханым, неге қатқан қатын? Бұл лақабатты кім қойып жүр сізге? Негізі, менің алғаш қатын қатқан қатын емес, еркен қатын. Бұдан да керемет, иә? Бұдан да керемет, иә? Керемет, иә. Мен негізі өзім журфак бітірген болатынмын. Журналист, осы телевидение жасау менің армандарымның бірі болды. Орындалмаған армандарымның бірі. Өйткені мен бітіре сала күйге шығып кеттім. Мен бір баладан соң бір бала туып, үйде отырып қалған қатын болып қалдым. Содан мен енді ойладым, бәлкім менің киімімнің өзгеруіне байланысты, стилімнің өзгеруіне байланысты телевидениеге енді ешқашан бармаспын дедім. Бірақ ой қалды ғой, арман қалды ғой. Кезінде сол журфаққа мені түсірген арман қалды. Инстаграмның шығуы менің бәлкім сол арманымды өзім ешкімге жалынбай орындай алатын шығарым деген ой тудырды. Жақсы. Бірақ қараңыз, осы жерден сіз туралы ақпарат көріп алайықшы, сосын жалғастырамыз. Жарайды.
енді білмеймін, менің сол кездегі машинейдің таныстарының бәрін күйеулер үйреткен еді. Сондықтан мен де ең алдымен күйеуіме сен үйретесің дедім. Мен үшін ол ең дұрыс шешім сияқты болды. Дегенмен мен ол кез мен үшін өте қиын кез, ол тіпті ажырасып кетуге дейін барды десем де болады. Өйткені білмеймін, басқа әйелдер мүмкін оған шыдай ма, әлде жоқ басқа еркектер бөлек па, менікі қолымнан ұрды, боқтады, курица деді, білмеймін, әйтеуір неше түрлі бір бәлені айтты. Үйге деген көзім ағып келді, болды, машинаңда құрсын, өзің де құры, кет деп сөйтіп әйтеуір келгенім есімде. Одан кейін бір бұл келесі күні жылап-жылап аламын да қайтып үйретті деймін, енді басқа үйрететін ешкім жоқ. Сөйтіп бір аптадай болды, бірақ бір аптадан кейін менің сабырым таусылды. Сөйтіп мен айттым, болмайды бұлай, мен сенен бұндай сөзді ести алмаймын деп. Сөйтіп автошколаға бардым. Енді автошколда да оңай болған жоқ маған, өйткені ең бірінші басында өзімше болып, мен тек әйел инструктормен үйренемін, маған әйел инструктор керек деп жүрдім да. Онымен ол әйел инструктордың бір күні бар, бір күні жоқ. Ол да күйеуімнің ар жақ бер жағы, боқтағанда енді білмеймін. Содан қой, кім болса да бір дұрыс инструктор іздейін деп анадан іздедім, мынадан іздедім. Сөйтіп бір еркек үйретті мені, өте сабырлы, салмақты. Соған қарағанда ана күйеулерінен үйренетін әйелдердің күйеулері сондай шығар. Үндемейді ғой, құдай ай, үндемейді. Торымыз бен газды шатастырсаң да міз бақпайды, отыра береді осылай. Әлі есімде, сол кісіге рахмет айтамын, сол кісінің арқасында. Қазір әйтеуір үш баламды анда мында апарып астананың көшесінде шауып жүр. Тұтым, айттым, жоқ айналайын, мен деген үйсіз жүреді оралып, бірақ көлсіз жүрмеймін мен, автобуспен серкілдеп дедім. Сөйтіп көп екіміздің арамызда сөз болды, сөз ақыр аяғында инстаграмымды қолданып кеттім, әлеуметтік желінің арқасында алдым мен сол. Сөйтіп әлеуметтік желінің арқасында қолыма тиген көлік осы. Ал керек болса тамаша, әңгімені күшті айтады екенсіз. Қалай енді қазір азаматыңыз, риза болып жүр ма? Әрине, қолыңыз артқан шығарсыз, біраз шаруаны өзіңіз де тындыра бересіз ғой. Иә, керісінше, кейбірде ыдыс жуылмай жатса сөйлемейді, самый главный постың жазылып, сториз түсіріліп тұрса болды. Мен айтамын, сториз түсіріп жатырмын мен, сториз не мешайте деймін да. Сол кезде үндемей қалады дейсіз ғой. Әлеуметтік желі арқылы көлік алдым дейсіз, иә? Оны қалай жүзеге асырдыңыз? Айтқандай, манағы мысалға Зарина ханым, ол Зарина ханым, иә, өздерінің аттары бар. Мен енді ойладым, маған әлеуметтік желіде өзіме бірден көңіл бөлетін ерекше ат керек дедім де, мен ойладым, инстаграм кімдердің отыратын жері? Сол үйде өзім сияқты еркен қатындардың отыратын жері дедім де, сөйтіп еркен қатын деген атпен келдім. Мен өзім жалпы ешқашан да көлік жүргізуге қызығушылық болған жоқ, өйткені менің өте үлкен кемшілігім бар, алаңғасарлық, аңқаулық деген. Енді ондай адамдарға меніңше машинаға отыру ол енді қолына автомат берумен бірдей да ол деген. Сол үшін мен ешқашан да машинаға қызықпаған едім. Дегенмен менің өмірімде папам үнемі айтатын, машина үйрен бір күні керек болады деп, өзі мені зорлап тұрып автошколаға апарды. Онда да мен бармаймын десем, ей, төбеңді көрсетсең болды, өзіме алып беремін, бір күні болса бір күні керек болады деді. Шын айтайын, папамның арқасы, папам алып берді. Мен оны күйеуім шыны керек қолым аяғым жерге тигізген жоқ. Бәрі алып келеді, бір жерге кетсе таксиге ақшаны тастап кетеді. Ешқашан автобуспен жүрмегенмін, ешқашан. Бірақ бір күні сондай жағдай болды, күйеуім вахтада болған кезде менің балам, екінші балам, уже екінші бала туғанда аяқ астынан қатты ауырып қалды. Түнімен қызуын түсіріп шықтым, таңда ол судорога ұстады и мен скорыйға звондадым, скорый келе алмаймыз деді, звонок көп деді. Папамның водителіне звондасам, папам деген неде жиналыста отыр, алмайды, ал есіктің алдында су жаңа машина тұр. Ал мен сол кезде кәдімгі қолымды тістедім. Әлі күнге дейін мен есім алсам жылаймын ол ситуацияны, өйткені көз алдымда балам өліп кететіндей жағдайда болды да. Содан мен бірақ енді шешінді ол жағдай, бірақ күйеуім келгенде айттым, мен былай жүрмеймін, мен машина айдаймын, болды. Егер мен біреуді қақсам, біреу мені қаққан ба, маған бәрібір. Бірақ мен түсінгенім, қазіргі заманда әйел адам машина айдау керек екен. Құдай сақтасын, біреуге мен жалынып, Құдай сақтасын, мен машина айдай алмағанның кесірінен балам өліп кетсе, мен өзімді кешірмес едім деген. Сол содан бері мына өйстіп күйеуімнің боқтық сөздерін естіп жүріп, өйтіп бүйтіп не істедім. Бірақ енді манағы әлеуметтік желіге келсек, қалай алдыңыз көлікті? Әлеуметтік желіге келсек, мені өзімді қолдайтын, үнемі маған енді лояльный аудиториям бар өзімнің, өзімді жақсы көретін деп айтамын, үнемі қолдайтын. Біздің қолымызда ақша болды, күйеуім қалып тұрған негізі, бірақ ол ақшаға мен күйеуім машина алып бергісі келген жоқ. Өзіміздің машина болды, бір нәрсеге байланысты саттық. Мен алайын, маған бір жерде машина келу керек болды, бірақ ол болмай қалды. Сөйтіп мен машинасыз қалдым. Мен бір ай автобуспен жүрдім, енді жүнжіп кеттім. Енді сіздер машинамен жүрген қыздар, автобуспен жүрген қазір
көрермендер, сіздер кешіріңіздер, молодецсіздер сіздер. Yeah. Бірақ мен олай жүре алмайтынымды білдім. Ешқашан жүрмеген олай. Сай аңқаумын ғой. Yeah. Мына жаққа бару керек автобустың орнына басқа автобусқа мініп кетем. Сосын жүрем қаланы аралап. Сосын балаларым қалар. Yeah, сосын жылай, күнде жылаймын, бір күн емес, Құдай, күнде жылаймын. Сонда ана күйеуімнің жүрегі жібімейтін болып тұрған жоқ, квартира аламыз дейді. Арендада жүрміз, квартира аламыз, мен квартира аламын. Сосын мен енді не істеймін? Мен бұлай жүре алмаймын. Сосын мен оқырмандарыма сендім. Сосын айттым оған, а давай былай жасайық. Мен қазір пост жазам, менің постыма 10,000 коммент жиналса, сен маған машина алып бересің дедім. Сөйтіп, бір сағаттың ішінде 12,000 коммент жиналды. Ал керек болды. Сөйтіп, сол келесі күні күйеуім маған... Сөзінде тұрды ғой. Машинасын алып берді, келесі күні. Ай, тамаша. Азамат екен. Азамат, иә. Жақсы, бізге қоңырау шалған көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Ер азаматтың дауысын естідік па? А? Сәлеметсіз бе? Иә. Аха, жақсы. Иә, мен Қызылорда облысынан хабарласып отыр едім. Иә. Иә. Мен Қызылорда облысынан хабарласып отырмын. Атыңыз кім? Атым Тиішкүл Кәрібаева. Апай, жақсы. Айта беріңіз. Иә, мен 17 жасымнан бастап трактор айдадым, 15 жыл трактор айдадым. Бәрекелді. Сапқос тарап кетті, сапқос тарап кеткеннен кейін 15 жыл машина айдадым. Жақсы. Шүкір Құдайға, бала шағам, келінім, немерелерім бар. Мен мына қыздарға айтарым, мынау еңбек етіп нан тауып жүрген мына кісілерге ешқандай өкпем жоқ, ешқандай оларға ренішім жоқ. Мен мынау жас қыздарға, жас келіншектерге күйеуімен жаңа ұрысып қиырысып машина айдап жүрген келіншектерге айтарым, ол деген қажеті жоқ нәрсе. Негізі әйеліне машина алып берген еркек, ол еркек емес шындығында. Өйткені әйелдің мінез құлқын өзгертеді, әйелдің нәзіктік, өзінің нәзіктік, әйел деген нәзіктігін өзгертеді. Апау, апа, трактор қайда қалды? Трактор, сіз де трактор тізгіндедіңіз ғой. Иә, мен трактор айдадым, рас. Мен бірақ үкімет пен партияға айдадым, коммунист болдым деп одақ болдым мысалы. Мен үкімет пен партия үшін жүрдім мен. Иә, күйеуіңіз алып берген жоқ ол тракторды? Ау. Ол тракторды күйеуіңіз алып берген жоқ қой? Жоқ, үкіметтің тракторы, үкіметтің жұмысын істедім мен. Жақсы, апа, хабарласқаныңызға рахмет. Мен сіздің пікіріңізді түсіндім. Жақсы. Арман жиеналиев отыр ортамызда, әнші, өнерпаз. Арман, жалпы көлік тізгінін ұстаған әйел адамдарға көзқарасыңыз қандай өзіңіздің? Саламатсыздар ма? Негізінде енді өзімнің ойым, жеке пікірім 50-50 болып тұр. Себебі мына әйел адамзаты, негізі жаңа апамыз дұрыс айтып кетті, негізі енді еркек еркек емес деді ғой. Бәсе, мына жақтан қаттырақ бір қол шапалақ болды. Бірақ енді шынымды айтсам, мен мысалы үшін болашақта келіншегіме мысалға машина алып бермес едім. Неге? Машина алып бермес едім. Одан да сол ақшаға жаңағыдай енді айтып кетті ғой мына ханым, үй алып бір керекті болмаса ата анамды меккеге алып барып дегендей сондай бір керекті қатты бір қажет жаратар едім да. Бірақ енді мен жалпы 50% әйел адамзатының, енді мына жерде төрде отырған апаларымыз енді ол заман басқа да, иә, ол заманда басқа, енді қиыншылық көріп өсу, ол заман енді қиын заман да. Енді қазіргі мен мына қарагөз қарындастарымызға, апаларымызға машинада оны өте қарсымын. Себебі енді әйел адамзаты қолдан келсе үйде отырып бала бағып, балаға қарап, күйеуіне қарап, ата енесіне қарап деп сондай пікірім бар да. Ол машина айдап жүреді көшеде, үйіне соғады, басқа шаруасын бітіреді, үйдегі шаруа қалып қойып жатады да. Сондықтан да Аруханым айтам деп отыр ғой. Сондықтан да енді мен әйел адамзатына, Аруханым тілім қышып бара жатыр, бірдеңе айтсыншы. Енді қараңыз, иә, жарайды дейік. Менің күйеуім таңертеңнен кешке дейін жұмыста, офисте, да. Сонда баланы кім садикке апарады екен, мектепке апарады екен, одан кейін спортына кім апарады екен, үйдің продуктысын кім, қазір деген, пожалуйста, мен үйде отырайын, пожалуйста. Егер водитель алатын жағдайыңыз болса, пожалуйста, извините меня, Қазақстанның барлық еркектерінде водитель алатын жағдай жоқ. Ал енді қараңыз, мен автобуста байқағанда жүргенде нені байқадым? Әйел адамдар, иә, сықылысып біреудің еркегімен мін жеріне тиісіп, иә, одан қала берді. Кішкентай оқушы балдар қалтырап, дірілдеп жаңағы
тұрады ғой аязда. Мен талай балдарды өзім алып кетіп жүрем, потому что аязда тұрады да. Кешіріңіз, меніңше әйеліне жағдай жасай алмаған, балаларына жағдай жасай алмаған адам. Әңгімем жоқ. Әңгімем жоқ. Өйтіп балаларын, әйелін далада бүкіл бөтен еркектермен қыстырылсып қойып автобуста. Біреудің қолтығын ескетіп қойып, біреудің там, не знаю, балдарын автобуста не ай көрдік қой, өтірік па? Жоқ енді. Арманның да айтары бар, Ару ханым, бұл сөзіңізге. Бірақ оны шағын жарнамалық үзілістен кейін тыңдайық, иә? Арман. Жақсы, құрметті көрермен, біз шағын ғана жарнамадан соң әңгімемізді жалғастырамыз. Содан кейін бөлек шығамыз деді. Әйтпесе не, жоқ дегенде менен үш ай отырып, үш жыл отырмаса енесінің жанында келіндер келін ба қазір? Сен бөлі ана кішкентай балаларға кішкене келін болашақ келін. Сіз жаңа жол серіктің әңгімесі ғой бұл? Иә, жол серіктің түнде келдім ғой. Түндегі әңгімесі ғой. Иә, түндегі менің балам мен жасты баламның кластасы, өзім көршім, екі үш үйден былай тұратын бала. Сіз енді жаңа айтып отырсыз да, біздің кезімізде басқа жұмыстар болған жоқ десе, маникюр, жаңа кірпік жабыстыру, басқа деген сияқты. Сол таңдауыңыз болмағаннан кейін осы салаға кеттіңіз ғой. Мен базарға шықтым, базардан кейін осындай машинаға шықтым. Ал енді қазіргі қыздар мысалға. Қазір өте көп сөз жоқ, бәрімізде бала шағамызды детсадқа да апардық, киноға апардық, машинада кімнің қай жерін болса да иіскеп жүре бердік, сөз жоқ ше. Енді қазір менің айтайын дегенім қазір баршылықтан, тоқшылықтан солай әңгіме айтып отырсың қызым или сіңілім ше. Содан жаман болдық па дейсіз ғой. Содан жаман болған жоқпыз мысалы. Сөз жоқ. Ару ханым, енді сіз негізі қажеттіліктен. Иә, әлбетте, мен айтайын да. Қазір мысалға әлде сіз мініп алып қыдырып жүресіз бе? Астананың айналасы мына басына деген 2-ақ километр. 2-ақ километр, 2 километр жаяу жүгіріп шығасың Астананың. Иә, әрине, Алла басқа салса, адам бәріне де үйренеді. От жағуға да, автобуспен жүруге де бәріне де үйренеді. Бірақ мәселе мында ғой, адам не осы маған норма деп сол норманы қабылдайды, немесе мен еңбекпен жеттім, неге сіз ойлайсыз? Мен күнделікті өзім контентімді дайындаймын. Менің күйеуімнің еңбегі ол деген. Ешкім оған күйеуіме ақшаны салып барып, әйеліңе машина алып бере ғой деп бере салған жоқ. Күйеуім еңбектеніп тапты ол ақшаны. Просто маған мына сөз ұнамай қалды да, машина айдайтын әйелдер компьютер құтырып жүр да, үйдің жұмысын тірілген жасағысы келмейді. На самом деле біз күйеуімізге қолғас болып жүрміз. На самом деле біз күйеуіміздің бітіру керек шараларын жарайды, ол ақшасын тапсын, менің жағдайым жасын. Мен оған мына жақтан бір оған қарап отыра бермей, қолғас болайын деп жүрміз. Біз ешқайсымыз құтырған машина деп жүрген жоқпыз, шыны керек. Машина айдап жүріп, бір жерге барып, кафеде отырып демалып отқан жоқсыз, ай, мен күйеуім жұмыс жасап жатыр, мен кафеде отырмын деп. Жоқ, извините меня, мен мектепке баламды апарған кезде 90% әйелдер, 90% әйелдер сөйтіп алып келетін. Сондықтан ешқандай да несеп қажет емес та қазір деген. Сонда Ару ханым, егер Арман өзінің әйеліне көлік әпермейтін болса, ол сондай ер емес пе? Оның өзі біледі, өзі біледі, иә. Бірақ басқа машина айдаған әйелдерді олар құтырғандықтан, үйдің тірлігін жасағысы келмегендіктен айдап жатыр деп айтудың мені сол нәрсе. Арман, сен қыдырып жүреді дейсің, иә? Сонда көлікке мініп аласың. Ол үйде отыру керек. Күйеуінің жағдайы, мен күйеуімнің жағдайын жасап жатырмын. Бір адамдай жасап жатырмын. Дұрыс, разылығын тауып өте дұрыс, иә. Бірақ менің балаларымды тасуымда күйеуімнің разылығы бар. Менің балаларымды тасуымда, балаларымның воспитаниясында, балаларымды әнжеге мінжеге апарымда, менің жүріп оның мен жақта бітіре алмай жатқан шаруасын бітіруімде машинамен жүріп күйеуімнің разылығы бар. Осы түсініп алыңыз. Арманды да тыңдайық, иә. Арман. Жоқ, менің бұл Ару ханымның бір сөзінің ұнамай қалғаны, жаңағы мысалға халық Құдайдың бір аты дейді ғой. Халықпен кім болсақ та санасуымыз керек та. Мысалы жаңа айтып жатырмын, мына жерде мына үлкен кісілерге пікір кішкене ұнамай қалып жатырмын. Менің де көңіліме тиіп жатты мысалы. Сонда құрметті көрермен, сіздердің естеріңізге сала кетейік. Жарнама кезінде мына жерде қызу пікірталас болып кетті, иә, расымен. Соны айтып отырамын. Иә. Машинасы бар адам болмаса, машинасы бар әйел адамзат болмаса, күйеуі машина алып берген әйел адамзат сол семья мықты да. Сонда автобуспен жүрген қарапайым халық. Сонда қарманы деген ой менде бар да. И маған бір ұнамай алғаны Ару ханымның мынандай сөз айтты да. Екінші ұнамай қалғаны. Иә, екінші ұнамай қалғаны. Жаңағы анатыға міндеттісіз. Мен күйеуіме айттым, егер маған машина көлік алып бермесе, ажырасамын деп айтты дейді. Жоқ, ондай нәрсе айтқан жоқпын. Жоқ, мана сөмкіде сондай бір не болды. Жоқ, мен ажырасамын деп айттым, потому что ол мені боқтады, көрісі деп айтты. Сосын мен айттым деп. Бір машина үшін ажырасу деген мүмкін емес шығар деп ойлаймын. Ондай нәрсе айтқан жоқпын. Мына жақта оны айтқан. Ондай нәрсе мүлдем айтқан жоқпын. Құдай сақтасын, қалай ұялмайсың? Сіз жаңағы жол серіктің айтқан әңгімесін айттыңыз ғой, иә? Ондай нәрсе сөмкіде болған жоқ, сөмкіде айттым. Мені күйеу машина үйреткенде мені боқтады, қолымнан ұрды, соған мен ашуланып, болды, мен ажырасамын деп жылап келетін, бірақ келесі күні ажырасуға дейін барып дегенде мен ажырастым деп.
иә, ажырасуға дейін бардыңыз енді, иә. Мен айтпаған нәрсені айтпаңыз. Алладан қорқыңыз. Мен ондай нәрсе. Енді мына жерде бізде инспектор отыр, жаңа көлік инспектор емес, көлік инструктор. Қазір бұл кісіге де сөз берейік енді, әйтпесе хабарымыз аяқталуға тақап қалды. Сөз тимей қалып жүр. Баяғыда бала күнде аптышкол деп айтады дедім. Аптышколдан не болды ғой? Иә, автомектеп. Жақсы. Бізде енді Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің 862-ші қаулысына сәйкес бізде әр курс мектепке тіркелген үміткер дейміз ғой, енді курсантқа соған 50 сағат бөлінеді мысалға. Иә. Ол 2 жарым айдың ішінде біз сол келген үміткерді дайындап, жаңағы толықтай жаңағы емтихан сынаққа бару үшін соған дайындап шығарамыз мысалы да. Сол әйелдер 50 сағатты соған дейін отырып кетеді ме? Әйел болсын, еркек болсын, жалпы тіркелген мысалы, жалпы. Әйелдер туралы сұрап отырмын мен. Әйелдер туралы болса, енді бұл кісілерге енді талабына байланысты мысалы, біреулер қатты қызығушылықпен келеді мысалға бұл жерде. Біреулер жаңағы күйеуінің айтқанымен келеді, бірақ өзінде қызық жүрсе болмайды да бірақ. Көбісі сол күйеулерінен сөз естіп, инструкторлардың көмегіне жүгінеді. Иә, өйткені өздері бірінші келіп, өзім үйретемін деп неғылады, бірақ нервім шыдамады деп өздері әйелдерін алып келеді мысалы бізге. Сосын біз енді барынша сабырлықты, әрім өз ісіне шебер дейді ғой мысалға. Сіздердің жүйкелеріңіз қалай сайды? Сіздер де ер азаматсыздар ғой. Енді әрім өз ісіне, жаңағы маман, өз ісінің маманы болғаны кем мысалы. Көбіне нені шатастырады, нені түсінбей жатады, қайтыңыз. Біз бұл кісілердің түсінбейтін ешқандай несі жоқ мысалға. Бәріне бірдей айтамыз. Бәріне берілетін сабақ біреу мысалға. Жаңағы ең бірінші қауіпсіздік. Бірақ бәріміздің ми құрылымымыз әйелдердің бірдей ғой. Нені дұрыс қабылдамай жатамыз? Енді осыларды асамай біздің жаңағы барынша үйреткенде бұлар сәл парковкадан қиналады мысалға. Артқа беруде сол жағына көбірек біз мән береміз. Көбірек. Өйткені оны алып кету қиын мысалы да. Енді бір кісілердің талабы жаңағы YouTube-тан көреді мысалға, программадан көреді мысалға. Парковка әйел нағыз профессионал. Шынымен де сен парковканы дұрыс жасасаң, сен онда мүлдем профессионалсың. Сол, да, басқасын бәрі. Басқасын бәрі. Задний ходымды көрсетпедің бе кешегі? Задний ходпен қойған жерімді көрсетпедің бе кешегі? Сол үшін жаңағы мынау бүйірден беру дейсің мысалы, параллельно. Біздің режиссерымыз, иә, мінекей беріп жатыр қазір, міне жол бұзатын, ережелерін бұзатын әйел азаматтар. Иә? Жоқ, әйелдер де еркектер де бұзады негізі. Еркектер көбірек бұзады, чем әйелдер. Міне мына видеоны қараңызшы, міне мына жерде тізгінде әйел. Арнайы маманның даярлығынан өтпейді ғой бұлар мысалы да. Арнайы маманның даярлығынан өтпейді мысалы. А мінекей, мінекей жаңа сіздер айтқан, мінекей парковка жаңағы. Ал мен үйлестіре алмай жатырмын. Ана машинаның габаритін мысалға келістіре алмайды, мысалы үшін елестете алмайды, қалай қою керек. Иә, аварийке жақпай бұрылады мысалға. Не болды ал мына көлік қайда кіріп кетті? Стоянкаға кірді. Бұл деген знак тұр ғой, стоянкаға. Айнаға қарамаймыз, асығыстық жасаймыз біз осындай жағдайда. Біз соның барынша әйтеуір сол 50 сағаттың ішінде берілген біз дайырлап шығарамыз. Бірақ жаңағы ең бізге қиналатын жері сол артқа беру жерінен қиналады. Біздің нөмірлеріміз ғой басқа жақ болды. Міне мына кісі мысалға әйел адам алдыға жылжу керек, артқа беріп қойды мысалы үшін байқамай. Ана артына келіп тоқты. Енді жазым болса бұламыққа тысынады дейді. Любой момент, любой сәтте көңіл күйіңе де байланысты ол. Бірақ сақтықта қорқу жоқ. Артқа қарай берген кезде көңіл күйіңе байланысты. Күлеміз ау. Не болды ал анау? Әпәдем жүріп баратқан жерінен айналып кеп жарға соқты. Енді үйретіп жібереміз деп отырсыздар. Кінә жоқ сіздерден, иә? Бізде кінә жоқ, біз барынша тырыстырамыз. Бірақ мынандай ғой, мысалы бізде екі мысалы кемінде бір 10 сабаққа келу керек мысалға. Жаңағы 50 сағат ішінде бөлеміз. Бір академия сағат 45 минут мысалы. Сол 45 минутта біз жаңағы барлық уақытқа тығыстырып мысалы, сыйыстырып, соны жаңағы 2 жарым айдың ішінде бөлеміз мысалы сағаттарын. Мысалы бір күн өзінің жұмыс уақытына байланысты, бір күн түстен кейінге жазылады, бір күн таңертеңге жазылады. Сондай жағдайда біз жаңағы бәрін дайындап шығарамыз ғой. Енді бұл кісінің жаңағы қиналатын жері ең соңғы сабақ. Мынау парковкілерді қиналады міне. Бірақ енді барынша тырыстырамыз, үйретеміз, сабаққа келмей қояды. Көрдіңіз ба? Сөйтіп айдың аяғы уақыт жақындаған кезде. Бес ақ күн бардым. Бес ақ күн бардым. Енді мысалы енді сіз алдында қызығушылық болған ғой мысалы. Енді жаңағы жағдайға байланысты, ол заманның талабына байланысты мысалға. Енді қазіргілер мысалы асығып қозғалтуға қызықса болды мысалы. Түсінікті, түсінікті. Танымал актриса Анара Батырхан инстаграмдағы парақшасында көлік ішінде жол үстінде түсірілген түрлі видеоларды жариялап, көптің көңілінен шығып жүр. Скайп арқылы байланысқа шықпас бұрын сюжет көріп алайық, иә? Бірақ бәрі протокол толтырамыз әлі. Қызылға өтіп кетті сіз. Қалай қызыл қалып кетті маған? Бұл дұрыс емес қой с вашей стороны. Неге дұрыс емес? Сен вообще түс ажырата аласың ба? Жасыл деген не алайды ал?
жасыл деген жүрем, сары деген дайындаламыз, ал қызыл деген махаббат. Анара Батырхан көпшілікке вайндар арқылы танымал актриса. Оның көлік жүргізушісі ретінде жасаған қызық блоктары да жетерлік. Машинаны жүргізу үшін неден бастаймыз? Аяқ киім ауыстыру керек. Жақсы. Содан кейін күшті музыка қосу керек. Тоқтай тұр, музыканың қажеті жоқ, осырмыз. Так, так, так. Стой, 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 стой. Осы Анар қазір бізбен Skype арқылы байланыста. Қайырлы күн, Анар. Қайырлы күн, қалай? Қалайсыз, көңіл күйіңіз жақсы ма? Керемет, сіздерде қалай? Алматы жақ қалай болып тұр өзі? Қар жауып кетті. Біздікінде аяз жоқ, бақыттысыздар. Жақсы. Көлік тізгіндейсіз, е, Анар? Иә. Өзіңізге ұнай ма? Иә, 10 жыл болды. Көлік айдап жүргеніме, күнімнің жартысы көлікте өтеді деп айтсам болады, себебі енді сіемкалар бар, жұмыстар бар. Жаңа видеодан байқадым. Естіп жатырмын. Иә, өзіңіздің бір ережелеріңіз бар екен, иә? Аяқ киіміңізді ауыстырасыз, музыканы қатты қоясыз деген сияқты. Тағы қандай біз естімеген ережелеріңіз бар? Машинамның іші гардероб. Ал керек болса. Жаңа айтып кетіп жатыр, естіп жатыр мына жерде. Қыздар жігіттерге қарағанда ережені көп бұзады деп негізінде. Негізінде мен кішкене келісемін сол сөзге. Қыздар жігіттерге қарағанда көлікті жақсы айдай алмайды. Неге ондай ойға келдіңіз, Анар? Себебі мен өзім қыз бала болып көлікте отырған кезде, мысалы, бір дұрыс жүрмеген жақсы айтамын, әйел адам отыр, точно деп айтамын. Сөйтсеңіз, әйел адам болып шығады. Ал өзіңіз қаншалықты бұзасыз ережені? Мен ережені вообще бұзбаймын. Ал керек болса. Вообще бұзбаймын. Және де, құдайға шүкір, май қызметкерлері көп тоқтатпайды. Тоқтатса, енді ашығын айтайын, өзімнің лайфхакым бар. Ол, мен сізге лайк қоя салам, сізге подписка жасайым, комментарий жазам десе, мен жібере салады. Сөйтсе, олар Инстаграмда отырам екен, сізді тоқтататын? Таныды екен, менің балам жақсы көреді. Әйелім жақсы көреді дейтін кездер өте көп болады, сол біз айтам, давайте мен сіздің әйеліңізге сәлем жолдай салайын, әйеліңіз риза болып қалсын, балаңыз риза болып қалсын, сізбен жібере салыңыз деп айтам. Бірақ май қызметкерлер ренжімесін айтып отырғаныма. Ал керек болса, Анар, негізі сіз көбіне осындай вайндар түсіресіз, жол көлік оқиғаларын бұзған туралы, өзіңіз тәртіпті жүргізушімін дейсіз. Не себепті осы нишаны таңдадыңыз? Енді мен актриса болғандықтан сценарийді көбінесе сценаристер жазады, мен актриса болғандықтан ойнаймын жай ғана. Көбінесе сондай рөлдер келіп қалады негізінде, бірақ кейбір қызметкерлері, май қызметкерлері айтады, мен сені жіберем, бірақ сен бізге прикол ұстама деп айтады маған. Жақсы. Содан кейін мынандай жағдайлар болып тұрады. Енді кептелісте тұрған кезде, көбінесе кішкентай балалар танып қойған кезде кәдімгідей бастарын шығарып маған сәлем жолдап жатады, танып қойып жатады, сондай кезде кәдімгідей қуанып қаламын. Кейде кездер болады жаңағыдай, мысалы кептелісте екі машина бір бірімен тоқтап қалған кезде бірге селфи жасаймыз адамдармен. Күнделікті бір қызықты жағдайлар болып тұрады негізінде. Бізде Ару ханым айтады, егер әйеліне көлік әпермесе, ол еркек емес дейді. Сіз ол ойға не қосасыз? Алып қосаңыз бар ма? Сөзіңіз өзгертеріңіз негізі. Айта қойыңыз сау сөзіңізді. Жоқ, сіз дұрыс түсінбедіңіз. Жоқ, жоқ, олай емес, олай емес. Дұрыс түсінбедіңіз, демек дұрыс түсінбедіңіз. Давайте түсіндіріп жіберейін, да? Жақсы, сіз ойыңызды айта қойыңыз. Бұл ойға, Анар, айта беріңіз. Енді мен былай ойлаймын, егер де жігіт балада жағдай болса, әйеліне неге алып бермеске? Бірақ та жағдай болмай, күнде сен маған көлік алып бер, көлік алып бер деп айту дұрыс емес сияқты менің ойымша. Адамның жағдайына қарау керек, күйеуінің жағдайына қарау керек. Егер де тіпті жағдай болмай жатса, бірге жұмыс істеп, бірге бір ортақ көлік алу керек. Менің ойымша ода тұрған бір принципиально сен маған көлік алып беру керексің деген нәрсе болмау керек сияқты. Түсінікті. Анара ханым, сізге көп рахмет. Жолда абай болыңыз.
сол тәртіпті жүргізуші болып атанып жүре беріңіз. Бағдарламаңызды менің анам сүйіп көреді, иә. Мхм, жақсы. Анаңызға сәлем бізден. Рахмет. Менің сөзімді өзгертесіз. Жақсы, айта қойыңыз. Иә, менің сөзімді өзгертесіз. Мен енді түсіндім, неге ашуланып жатқаным. Демек, сіздер мені дұрыс түсінбегенсіздер. Мен айттым, егер еркек адам еңбек етіп, әйелінің баласының жағдайын жасай алатын болса, бірақ ол тек қана ой жоқ, құтырма деп, яғни оның орнына оған нормально болса, ақшасы бар, жағдайы бар, бірақ оны деп қойыңыз. Жоқ, оның машина алып беретін, жаман машина болса алып беретін жағдайы бар болса, иә, мүмкіндігі болса, яғни аяқ қол жоқ, бірақ оның орнына ол салпақтатып, баласын мысалы 40 градус аязда, 30 градус аязда балаларын мысалға автобус күткізіп қойып тұрғанда мен жаныма ашиды, мен алып кетемін ондай балаларды мысалға. Ал оның әкесі мысалға жаман болсын машина алып беруге жағдайы бола тұра, тек қана жоқ, әйел адамға машина алып беруге болмайды деп. Сол оған нормально болса, мен үшін ол еркек емес дедім. Соны айтып жатырмын. Мен ол жерде маған еркек міндетті түрде машина алып беру керек, ондай нәрсе айтқан жоқпын. Сондықтан мен айттым, еркек адам әйелінің балаларының жағдайын жасау керек дедім. Сол нәрсені ғана айттым. Жақсы. Нұрбол мырза, мен жол ережесін Астанаға келгенде бір рет автобусный линияға шығып бұздым, бір рет налево дұрыс бұрылмай бұздым, ал негізінде мен бұзбаймын. Жалпы ережені білесіз бе? Жалпы. Әрине білемін. Менің бірақ жақсы. Нұрбол мырза, келіңізші, сол тексеріп көрейік, иә? Көрейік. Қаншалықты біздің қыздарымыз жол ережелерін біледі екен, иә, өздерінен сұрайық. Ал, бастаңыз, сіз енді мұғалімсіз ғой, сұраңыз. Так, мынау қандай бізде знак? Мұн жаққа бұрылуға болмайды. Мұн жаққа, қай жаққа? Мен көзім көріп тұрған жоқ. Мінекі, көріп тұр бізде. Жәме, очкиім бар. Очкиімді тастап кеттім. Негізі көліктің тізгінінде үнемі көзіңді киіп отырасыз. Енді бұл знак біздерде көп жерде кездесе бермейді негізі жалпы. Бірақ бұл бізде тақ күндері, мынау жүк күндері тоқтауға тыйым салынады. Және мынау қандай знак? Елумен жүруге болмайды дейді. Ал мынау? Ана жерде оны білмейді. Мана көргенде ойлаған болып көрініп тұр ғой осы. Шумный деген сигнал беруге болмайды. Шумный. Мына келесі белгіні Нұрбол мырза, мына ханымдардан сұрайықшы. Ана 8 тонна. Ол жерде КамАЗдар жүруге болмайды деген. Мен сырты қызыл, іші міне 8 тоннадан. Жақсы білеміз десеңіз, шоу белгіні. 8 тоннадан артық жол жүруге болмайды. Сен деген жүрмейсің. И дворларда. Да, мысалы, больницаларда шумный жерде бұл сигнал дыбыс белгісін басуға тыйым салынады. Яғни, мына жақта да бар біздерде. Келіңіз. Жол белгілері. Ал? Так. Бізде көп жерде кездеседі. Мынау қандай знак? Тіз қаққан тізгіншілерден сұрайықшы көліктің. Тіз қаққан көрейік. Мінекей. Основной сіздерде көп кездеседі. Проезд ғой, мен поездың проездінен осторожно абайлап жүріңіз, абайлап тұрыңыз, тоқтатып жүріңіз. Темір жол переезд. Күтіп тұрыңыз деген, не? Күтіп тұрыңыз деген. Сен дұрыс береміз. Бес шлагбаум, шлагбаум деген бөлінеді. Абайлаңыз. Шлагбаум болады деген. А мынау қандай знак? Зарина ханымға сұрайықшы. Жақын. Ол жағы жұмыстар жүріп жатыр. Құрылыс жүріп жатыр. Рабочий жол жұмыстары жүріп жатыр деген знак. Жүруге болмайды. Басқа не ол? Белгілі ғой. Жаяу жүргіншілерге тыйым салынады. Мінекей, мына знак. Ол жерде тоқтау. Тоқтауға болмайды. Ол жерде жүруге болмайды ары қарай. Так, мына жерде тағы қандай? Мінекей, мына белгі қандай? Бәрі жазды мына оның бәрі. А. Түсіруге болмайды камераға. Алдымызда фотоаппарат деген. Камера тұр. Алдымызда? Камера болады қазір. Фотоаппарат, камера. Иә. Сіз айтасыз, жүруге түсіруге болмайды дейсіз. Олай емес қой. Иә. Так, мына жерде басқа бізде тағы бір знактар бар еді. Осылай ма? Тоқтауға болмайды мысалға. Тоқтауға тыйым салынады. Мінекей, мынаны мына жерге қояйық. Негізінде бар ғой, сіздер оп оңай знактарды қойып қойыпсыздар. Иә, оңай. Жақсы. Енді сұрағын шамалы. Мына жерде сұраңызшы, мына қыздар оп оңай дейді бәрін. Мынаны білеміз бе? Жауап тұрайын, қорқмай. Астына бәрі жазылған да негізі. Көздері жетпей отыр ғой қыздардың бәрібір. Қарама-қарсыға жүруге болмайды деген шығар. Иә. Қарама-қарсыға жүруге болмайды деген шығар. Бұл жерде мынау қызыл мен белгі, значит, біз тоқтап ана қара мен белгіні өткізіп береміз. Өткіземіз, көрдіңіз ба? Білмейді екенсіз. А мынау? Мына жерде. Ол главныйды пропусти деп тұр ғой. Главный ар жағынан келе жатқан пропусти деуді керек. Главныйды. Главный жол мынау бергі. Қарсы жүріс алдындағы басымдылық. Мынау? Мінекей.
Бітті деген сөз өзі, главный жоқ деген сөз. Басты жолдың аяқталуы. Жақсы, түсінікті. Енді бұны айта берсең, бізде бұндай жол берілген. Бұны көріп жүрміз ғой, айтуға тілетпейді негізі. Бұлар бөлінеді ғой өздері. Үш бұрыштысы, яғни төрт бұрыштысы, олар енді мен орысша атауларын білемін, қазақша өзіңіз айтып кетсеңіз ғой. Қазақшасы бұны жол беріңіз. Басты жол, басты жолдың аяқталуы. Міне. Қозғалтқы жолмен қиылысу, яғни мысалы сіз келе жатсыз главный жолда, знаешь, бұл не деп тұрады? Қозғалтқы жолдың түйісуі, қазақша мағынасында. Жол беріңіз, тоқтамай қозғалуға тыйым салынады, мынау стоп. Бұған міндетті түрде тоқтау керек. Мынау қарсы жүрістің басымдылығы. Солай жылай болсын. Жалғыз ғана төмен қарап тұрған. Төмен қарап, үш бұрыш. Жол беріңіз бұған. Түсінікті. Рахмет, Нұрбол мырза, орныңызға барып жайғассаңыз болады. Қыздар, тағы бір рет Гауһар ханым өзіңізден бастап. Иә, бір рет қайталап шыққанымыз. Иә, өрескел бұзғаннан гөрі жол ережесін, иә. Бұның барлығы өз пайдасы бар екен. Жақсы. Өзім де көлік жүргізем, арасында білмей қалып жатқан менің де белгілерім бар. Жақсы. Бүгінгі рөлдегі авто арулар жайлы хабарымыз көрермендердің көңілінен шықты деп есептейміз. Солай ма? Темір тұлпардың тізгінін ұстаған әйелдердің өмірімен, жай-күйімен танысып, сырларымен бөлістік. Арулар жолда, абай болайықшы. Келесі аптада аман есен эфирде жүздескенше, жұма мүбәрәк болсын, ниет бізден, амал сізден болсын көрермен.